Аспазым, бәрі жақсы. Мен сізге бұрын 3 рет жасаған істерімді еске салғым келеді. Және бұл жай ғана 8 негізгі құрылыс материалы деп аталады. Жарайды. Мен бұл бейнені шамамен 20-шы жыл бұрын түсіргенімді білесіз. Содан кейін мен 8 негізгі құрылыс материалы қайта салынды деп аталатын тағы бір бейне түсірдім. Содан кейін мен бірнеше жыл бұрын бейне түсірдім. Бірнеше жыл бұрын мен 8 негізгі құрылыс материалы экспресс деп атадым. Қазір 8 негізгі құрылыс блоктары Еуропадан Африкаға дейін бүкіл әлемде кеңінен қолданылуда. Және олар QNET-те бізбен бірге саяхатын бастаған әрбір ит бірінші бейнеде көреді. Ең көп қолданылатын негізгі модульдердің біріне айналды. With us in QNET is the first video they watch. The purpose of the 8 basic building blocks is very simple. It is to keep it simple. Now you are today embarking on a journey with QNET, which is a network marketing, direct selling journey. And you need to have enough knowledge, enough substance to get started. Because from where you are coming from, before your entry into this unbelievable industry, you lack the basic fundamental understanding and knowledge of this industry and what you need to do. So the purpose of me creating, and following the great masters around the world, I picked from all the greatest networkers I have ever engaged with, who had the experience learning from, and put together a very basic module called the 8 basic building blocks. So there are 8 blocks, guys, starting from 1 all the way to 8. Now the purpose of the 8 basic building blocks is very simple. We need a training module that is duplicable. Now in our industry, network marketing, if you do anything that cannot be instantly duplicated by the person you are sharing it to, then that module serves no purpose. Because network marketing is all about duplication, duplication, duplication. So when I put together this 8 basic building blocks module, which I learned from the great ones like Datos VJ, Dexter Yeager, one of the greatest networkers of all time, I recognize one fact, that we have to put it in a format, that if I share with you today, tomorrow you must be able to do it with your downlines. It must be so easily duplicable. Now if you are training your downlines, training your new signups every single day, and if you are training them with knowledge and an approach that they cannot duplicate, then what you say is useless. Because the flow of information, the flow of knowledge stops if there's no duplication. So if you talk to one person, and that person understands you clearly, but cannot transfer it to the next person easily, then what you said had just stopped. Our purpose, of the 8 basic building blocks is for there to be continuous duplication all the way to the brand new guy who's going to sign up in the next 1 minute or the next 1 hour in the next 1 day. Now the 8 basic building blocks is a culmination, of so many great networkers and their journey and their experience. So this 8 basic building blocks is proudly not Apartment Senati Raja original. It is Apartment Senati Raja copying from the great ones and creating a concept of training that is going to be so easy to duplicate in your organization. So let's start, guys. Basic building block number 1. My favorite of all time, my philosophy, my mojo, my life mantra is called dream. Now when I started this 8 basic building blocks 22 years ago, and I sat down with a new sign-up and introduced basic building block number 1, which is dream. Now 22 years ago, nobody talks about this. Nobody. It is unheard of. People used to panic and think I'm almost like hitting on them. And I'm like referring to the dream they had last night. But that is not the truth. This dream is the most important building block. That I'm standing here today as a success story in this great company QNET, as a student of Datos VJ. I attribute it for me starting my journey with having crystal clear clarity on what my dream is. Now what is this concept of dream? And many of you watching this video for the first time, don't panic. I'm going to walk you through this concept of dream. Now dream
is what defines us as a human. If you think about it, right, we are the only creation that is capable of dreaming, that differentiates us from a robot, from a machine. So you think about it, a robot and a machine can do today, right, anything a human does. Right, that many jobs are lost because of automation and machines taking over and over and over. Even computers today have grown to an unbelievable level where they can do anything. Artificial intelligence. But the fact of the matter is, none of these machines, no matter how advanced they are, can dream except the human race. That's you and me. And the sad part is, right, this gift of us to have the ability to dream and want something more, alright, is what we don't take advantage of. We forget it. We are almost ashamed of it. So if you are watching this video right now, I am telling you, you are starting your journey with QNET. You are starting your journey with Q and Euro. Now before even taking your first step, you need to identify why. What's your reason? What's your compelling reason? Alright, what's your vision? What's your purpose of starting the journey with us? There must be some reason for it. Alright, and if you don't have clarity on that reason, then your journey is not going to last very long. You're not going to be able to sustain throughout the journey because the dream is the fuel. Now today people are even afraid to use this terminology dream. They use compelling reason, vision, but all this is like a mask, like a cover-up of this emotional, slightly romantic term called the dream. Now I am not going to hide behind the English language. I'm going to tell you point blank that you need a dream. You need a dream that is going to drive you every single day through this journey of network marketing. You need a dream to help you overcome every rejection. You need a dream to keep you strong no matter how challenging your journey becomes. And this dream is something personal. Now this dream has no rules. There are no certain set parameters to what you can or cannot dream. Because if you look at your journey of life, alright, all of us, alright, we have been programmed never to dream. If you have a job right now, wherever you are in the world watching this video, what has your life come to? Go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home. There is no room for the word dream. Your boss doesn't start his weekly general assembly by saying, what's your dream? Alright, it doesn't work that way. So society today, the world as it is today, sadly, but a reality, has taken away this power from you and me. It's trying to suck away this ability for us to dream bigger, to want more, to find a reason that is so important to us that we are willing to do whatever it takes. Now the reason why the dream is so important compared to other parts of our journey of life, because in network marketing, there is no external force. There is no what I call negative motivation. I believe in your journey of life, to achieve anything great, there's either negative motivation or positive motivation. Right? Now in the traditional world of business or employment, it is all negative motivation. Right? The fear of losing your job, the fear of your boss disliking you. In traditional business, you would have taken a loan from a bank, alright, to open a traditional business, and every single day the fear of your business failing and you can't repay the bank is driving you. Think about it. If you were to open a traditional business and you sold your house or borrowed all the money from the bank and you opened, let's say, a restaurant, right, a simple restaurant, how many hours would your restaurant be open? How many days a week would you sit in that restaurant to make sure it becomes profitable? Alright, let's say you start at 6 in the morning and you close at 12 midnight. And one day at 12 midnight you're pulling down the shutters, alright, you're about to close but you see a group of 50 people coming to your restaurant. What are you going to do? Immediately you're going to open the restaurant.
all right, and open the shutters. And they're going to ask you, but boss, are you not closing? No, I was just testing the door, you understand? And you're going to bring them in and you're going to start your stoves and start cooking and serving everyone. Because there is this sword hanging on top of your head, all right, that if you do not succeed in that restaurant, all right, you're going to be bankrupt, you're going to lose everything, and the bank is going to take your house, all right, and everything in it. And that is called negative motivation. Now in network marketing is slightly different. You're not selling your house, you're not mortgaging anything, all right, to buy a great product from QNET. You must complete and embrace the first basic building block. That is Ал the сенің dream. арманың кез And your келген нәрсе dream can болуы be мүмкін. anything. Балалар, There are no ешқандай ереже rules. жоқ. Right? There are no ешқандай limitations. шектеулер Dream жоқ. as big Адам as you күшінде possibly армандаңыз. humanly Егер can. сіз қызғылт If және you сары want түсті a нүктелі жеке pink, реактивті alright, ұшақты private jet алғыңыз plane келсе, with yellow алға қарай polka жүріңіз. dots, go Егер ahead. сіз If you want a Ferrari Ferrari, алғыңыз келсе, if you сәл want a үлкенірек үй slightly алғыңыз bigger келсе, house, if you want to көлігіңізді upgrade your жаңартқыңыз car, if you want to келсе, provide great балаларыңызға тамаша education білім for your бергіңіз children, келсе, if you want to ақшаңызды give back to басқаларға your parents, қайтарғыңыз or келсе, you want to own the ата-анаңыз city немесе you live in, өзіңіз тұратын alright, or you қалаға want to иелік fly еткіңіз around the келсе, world, немесе әлемді alright, like шарлағыңыз a келсе, Maharaja, сен it's нағыз махараджа okay. сияқты әрекет As long етесің. as you Өзіңе иелік unleash бергенше yourself, қайта as long as you ашып, open сені and адам switch on that ететін және button армандауға again, that мүмкіндік makes беретін you түймені human, басқанша that you бәрі are жақсы. capable of dreaming. Тым There is no үлкен арман dream жоқ. that is too big. Тым There is no кішкентай dream арман that is жоқ. too small. Бәрі жақсы. Alright, Және and сіз you дәл just қазір need сізді to sit 8 down right негізгі now құрылыс with the блоктарымен person who's таныстыратын introducing адамның you to қасына the 8 отыруыңыз basic керек. building Бәрі blocks. жақсы. Alright, and Және сіз қандай understand арман туралы what dream армандағыңыз you келетінін want. түсініңіз. What is that Бұл dream? қандай арман? Why Сен мұны are you неге істеп doing жатырсың? this? Неге Why did бізге you decide қосылып, to join us дәл and қазір start бізбен this бірге journey осы with саяхатты us бастауды right шештің? now? Неге? Why? Неге Why? бұл сұрақтың Find that жауабын табу? answer. Бұл Find арманды that табу dream. мен үшін бұл For me to арманды help you табуға find that dream is көмектесу very өте simple. оңай. If you Егер had сізде all the әлемдегі time барлық уақытыңыз бен and all ақшаңыз the money in the болса, не world, істер едіңіз? what would you Өйткені do? біздің өмір Because there's жолымызда two екі шектеу limitations in бар. our journey of Уақыт пен life. ақша. Time Және дәл and қазір money. бұл бейнені And көріп right now you're watching отырсаңыз, this сізде video. бұл да жоқ. You don't Жарайды. have both. Сенде екеуі де жоқ. Alright? Жарайды. You don't Сенде have уақыт both. жоқ. Okay, Өйткені you жұмысқа don't бар. have time Үйге қайт. because go to work, Жұмысқа come бар. back home, go to work, come Үйге back home, қайт. go to work, come back Жұмысқа home. бар. You don't Үйге have қайт. money Сенде because ақша whatever жоқ. concept of Өйткені жұмыспен employment қамтудың will never қандай give you тұжырымдамасы real болса да, wealth. ол саған Imagine ешқашан if you шынайы had байлық all the әкелмейді. time Енді елестетіп and көріңізші, all the money егер that сізде you could армандаған ever dream уақытыңыз of, бен what ақшаңыз would you болса, do? не істер едіңіз? What would you Не сатып buy? алар едің? Сен How would қалай you live? өмір сүрер едің? Жарайды, Right? And that's мен how I өз found my арманымды dream. осылай таптым. When that was Бірнеше жыл told бұрын me Дейвис many years Стюджи ago, маған Pacman, айтқан what if кезде, you had all the Пакман, time егер and сізде all the әлемдегі money барлық in the уақытыңыз world бен ақшаңыз that you болса could ше, ever want, менің орнымда what не would істер you do? едің? How would Сен you қалай live? өмір сүрер What едің? would your Сенің dreams арманың be? қандай болар еді? Alright, Бәрі and this жақсы is және бұл fundamentally өте important. маңызды. Бәрі Alright, the жақсы. basic Бұл building бірінші block number нөмірлі one негізгі is құрылыс the материалы. core Сіз foundation, QNET-ке барған alright, кезде that you are going to сүйенетін step on іргетас. all the way throughout your journey in QNET. Alright, Бәрі that this жақсы. is the Бұл іргетас. foundation, Бұл the арман. dream. Бәрі Right? Because жақсы. without a Өйткені dream, армансыз this сенің journey бұл of yours сапарыңның will not make мағынасы sense. болмайды. Without a Армансыз dream, кәсіпкерлер өмір сүре entrepreneurs do алмайды. not survive. Мен осы And I want бірінші to негізгі close this құрылыс basic блогын building block менімен number бөліскен one with a мәлімдемемен statement аяқтағым that was келеді. shared to me Біздің by one of the өміріміздің greatest ең networkers of үлкен our желілері. lifetime. Жарайды. Alright? Онда Where ол he арман clearly said, жеткілікті if үлкен the болса, dream фактілер is big ескерілмейтінін анық the facts айтты. don't Егер count. арман If жеткілікті the үлкен болса, dream онда is фактілер big ескерілмейді, және enough, бұл the facts мәлімдеме don't нені count. And what this білдіреді? Бұл statement менің means, өмір жолындағы which is my мантрам. life Жарайды. journey, my Мен Датошри mantra. Виджаймен Alright, сөйлескен whenever I сайын talk дәл to осылай Dr. естимін. Vijay, Егер that's what I сіздің hear. If your арманыңыз dream is жеткілікті үлкен big enough, болса, the facts фактілер don't count, ескерілмейді. Pacman. Пакман, Alright, жарайды. it simply Бұл сіздің means that if you арманыңыз have a dream жеткілікті that is үлкен big және enough, күшті that болса, is бұл strong жай ғана enough, білдіреді. Бәрі alright, жақсы. nothing Сенің can көңіліңді discourage түсіретін you. ештеңе жоқ. Alright, Бәрі rejection жақсы. cannot Бас тарту discourage you. көңіліңді түсіре Negativity алмайды. from people Адамдардың cannot жағымсыздығы discourage you. көңіліңді түсіре Negative алмайды. media, Google Жағымсыз search, ақпарат whatever құралдары, cannot stop Google you, іздеуі, cannot кез slow you келген down. нәрсе сізді That тоқтата anything алмайды, somebody баяулата presents алмайды. to you Біреу as a сізге fact факт ретінде ұсынғанның also бәрі де cannot stop you. сізді A тоқтата lie алмайды. definitely Өтірік cannot сізді stop тоқтата you. алмайды. As long Сіздің as your арманыңыз dream жеткілікті is big үлкен enough. болғанша, So ендеше welcome to сіздің basic арманыңыздағы building block ең number маңызды one, құрылыс the материалы most
болып табылатын бір негізгі құрылыс блогына қош келдіңіз. Енді екінші негізгі құрылыс блогына қош келдіңіз. Бұл дұрыс сөз, міндеттеме. Және бірден бәрі алаңдай бастайды. Өйткені бұл ағылшын тіліндегі сөздіктегі ең қорқынышты сөз болып саналады. Жарайды.
Alright, бұл is the міндеттеме word сөзі. commitment. Өйткені ол Because it міндеттеме means алуды білдіреді. committing. It Бұл means шешім қабылдау making a және оны decision ұстану and дегенді sticking білдіреді. to it. Бәрі жақсы. Alright, and that's Сондықтан why words міндеттемеден like қорқу commitment, сияқты phobia сөздер applying қарым-қатынаста to немесе relationships өмірдің or кез any келген journey жолына in life. қатысты. Бәрі Alright, жақсы. commitment, Міндеттемелер, commitment, міндеттемелер, But I am here міндеттемелер. today on Бірақ basic бүгін building block мен number 2 сізге бұл to сіздің share with you саяхатыңыздың that өте this is маңызды a бөлігі very екенін айту important үшін part of келдім. your journey. Дәл қазір сіз бизнеспен айналысып жатырсыз және оның иесісіз. Бұл хобби емес. Бұл үйге гүл теріп, күнбай ән айту туралы емес. Бұл сіз жасағыңыз келетін нәрсе емес және ол жұмыс істейді деп үміттенесіз. Бұл үлкен берілгендікті қажет ететін маңызды шешім. Сонымен, берілгендік дегеніміз не? Тағы да қайталаймын. Берілгендік дүние жүзіндегі адамдардың жеке ерекшеліктеріне байланысты өзгереді. Енді, егер сіз маған біздің негізін қалаушыларымыз, ұлы Дато Шри Виджаймен Жападас Бисмарктың атынан сіздің жетекшіңіз ретінде қарасаңыз, онда менің берілгендігім аптасына 7 күн, тәулігіне 22 сағат, 100%-ді құрайды. Бәрі жақсы. Мүмкін қазір біз тәулігіне 18 сағат жұмыс істейтін шығармыз. Бәрі жақсы. Өйткені мен әдемі және әдемі қарқайып бара жатырмын. Бәрі жақсы, бірақ мәселе мынада. Мен толық уақытты желіде жұмыс істеймін. Және бұл менің өмірім бір бөлігі ғана емес. Бұл қазір менің өмірім. Көңіліңді түсірме. Жарайды. Бәрі де мен сияқты болу керек емес. Бірақ сіз әлі де QNET бизнесіңізде қандай міндеттеме алғыңыз келетінін шешуіңіз керек. Өйткені сізде бұдан бұлай қызметкер менталитеті жоқ. Бәрі жақсы. Өйткені сенің шешім қабылдап, не істеу керектігін айтатын бастығың жоқ. Бізде QNET-пен келісім шартымыз жоқ. Ол сені күніне 10 сағат, күніне 6 сағат, күніне 4 сағат жұмыс істеуге міндеттейді. Бәрі жақсы. Мұнда ондай ештеңе жоқ. Мұнда басқа механизмі жоқ. Сондықтан желілік маркетингті еркін кәсіпкерлік деп атайды. Бұл сізге қандай міндеттемелерді қабылдағыңыз келетіні туралы шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Және сіз менімен бірге көріп отырған осы бірінші бейнені көру кезінде шешім қабылдауыңыз өте маңызды. Бұл сіздің ең қарапайым бейнеңіз, ал екінші кезеңде сіз бірінші кезеңге оралып, осы кәсіпке не үшін қосылатындығыңызды шешуіңіз керек. Сіздің арманыңыз қандай? Дәл қазір. Логикалық қалалар болайық. Сіздің арманыңыз неғұрлым үлкен болса, бәрі дұрыс. Бұл көбірек берілгендікті қажет етеді. Сондықтан бұл туралы ойланыңыз. Егер сіз аспазды білемін деп айтқыңыз келсе, бұл менің саяхаттаудың ең сүйікті бөлігі. Менің арманым бар. Мен велосипед алғым келеді. Егер сіз велосипед алғыңыз келсе, бәрі жақсы. Және бұл сіздің арманыңыз. Және сізді ешкім сендіре алмайды. Және сіздің көкжиегіңізді ешкім кеңейте алмайды. Бәрі жақсы. Оның ішінде сіздің психиатрыңыз да маңызды емес. Бәрі жақсы. Бұл сенің арманың. Енді бұл сізден көп күш жұмсауды қажет етпейді. Сіз бұл кәсіппен айына бір күн, жылына бір күн айналысып, велосипедіңізді ала аласыз. Бірақ егер сіздің арманыңыз бір сыныпта ұшатын, дүние жүзіндегі адамдардың өмірін өзгертетін жеке ұшақ болса, онда сіз жұмыстан шығып, бостандыққа шықсаңыз, арманыңыздағы үйіңізді сатып алып, көлігіңізді жаңартсаңыз, бәрі жақсы болады. Тойотадан BMW, Мерседес және Феррариге дейін Испанияның бір жерінен немесе сіз қазір тұрып жатқан елден армандаған үйіңізді сатып алудың бәрі жақсы. Бұл үлкен армандар және бұл үлкен берілгендікті қажет етеді. Қазіргі уақытта берілгендік, бұл жоғары басшылық сіздің бастығыңыз емес деген жеке шешім. Бәрі жақсы. Дәл қазір сізбен бірге отырып, осы 8 негізгі құрылыс материалы туралы сөйлесетін адам. Ол сенің бастығың емес. Оның саған ешқандай билігі жоқ. Менің саған ешқандай билігім жоқ. Сен біздің қызметкер емессің. Сен тәуелсіз қоғаммен байланыс жөніндегі мамансың. Тәуелсіз өкіл. Тәуелсіз дистрибьютор деген не? Сенің тәуелсіз екенің сонша бақылау орталығыңды бақылайсың. Қандай міндеттеме алғыңыз келетінін өзіңіз шешесіз. Бірақ бұл бейнеде мен сізге бұл шешімді қабылдауға қалай көмектесуге болатынын айтқым келеді. Енді біріншіден, егер сіз толық уақытты жұмыс істесеңіз, бұл сіздің жұмысыңыз жоқ екенін, QNET-те толық уақытты жұмыс істейтініңізді, бұл жалғыз мүмкіндік екенін білдіреді. Сіз істеп жатқан бизнес. Олай болса, балалар, бұл аптасына 7 күн деп айтуға өкінемін. Бұл сіз жасай алатын ең көп сағаттар. Өйткені сіздің сапарыңыз 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл, 6 жылға созылуы мүмкін түпкілікті мақсатқа жету үшін.
to ең reach жоғары the қайтарым. ultimate goal of Жарайды. max Бірақ out. неге оны бір Alright, жылда бітірмейсің? Бір жылда, бір Why don't жарым you жылда, finish it in 1 year? 2 жылда максималды Reach max нәтижеге out in қол 1 year, жеткізіңіз. 1.5 Соғұрлым years, 2 тезірек, years. соғұрлым The жақсы faster, болады. the Ал егер better. сіз максималды And if нәтижеге you қол want to жеткізгіңіз келсе, achieve max бұл out, бір it's бақылау the орталығы highest үшін commission мүмкін болатын possible ең жоғары for one комиссия. tracking Жарайды. center. Егер сіз Alright, толық then уақытты give жұмыс more істесеңіз, hours. маған If көбірек you're full уақыт time. бөліңіз. Егер If сіз you're толық full уақытты time, жұмыс please істесеңіз, give more маған hours. көбірек сағат Alright? бөліңіз. Жарайды. Now you are Енді going to сіз sit өзіңіздің down with болашақ your бағыныштыларыңызбен future downlines кездесіп, and міндеттеме have туралы this осы әңгімені conversation of өткізесіз. commitment. Жарайды. Және сіз Alright? олардың And көбірек you would уақыт want бөлгенін them қалайсыз. to give more Өйткені hours. олар дұрыс қолдау Because you көрсеткенде, know with the неғұрлым more көп сағат hours жұмсаса, they give, соғұрлым олар with өз the right мақсаттарына тезірек жетеді. support, Армандарын they're going орындайтынын to білесіз. achieve Одан да their тезірек goals шындыққа and make their айналыңыз. dreams Енді become егер a сіз толық емес, reality жұмыс күнімен even жұмыс істесеңіз, faster. бұл сіздің Now, if жұмысыңыз you бар are екенін, part-time, 9-дан 5-ге дейін that жұмыс means you have a істейтініңізді, job. жұмысқа You work 9 to 5, баратыныңызды, go үйге to work, come back баратыныңызды, home, go to work, жұмысқа come back home, go to work, come баратыныңызды, back үйге home. баратыныңызды білдіреді. Doesn't Бұл matter, I маңызды still емес. respect Мен it, you're оны бәрібір putting food on құрметтеймін. the Сен table. тамақты дастарханға Alright? қоясың. And Жарайды. you may tell Сен us, бізге Chief, айта аласың. I Аспаз, cannot give мен 7 days a аптасына week. 7 күн I жұмыс істей cannot give алмаймын. 18 Мен күніне hours a week. 18 сағат Alright? жұмыс But істей you алмаймын. still have Жарайды. to Бірақ сіз decide әлі де how аптасына many қанша hours сағат you're going жұмыс to give a істейтініңізді week. шешуіңіз How many керек. days Сіз you're going to аптасына give a қанша week. күн жұмыс Because you істегіңіз need келеді. to give Өйткені clarity сіз to your өз жұмысыңызға upline. түсінікті You need болуыңыз to керек. have clarity Сіз сағат in your санын own нақты mind білуіңіз керек. on the Бірақ number бұл of мәселеде hours, but you cannot икемділікке leave жол it бермеуіңіз керек. flexible. Сіз бұл You cannot жағдайға say байланысты деп depends. айта алмайсыз. Мен I will қолымнан give as many келгенше көп hours сағат as I жұмсаймын. think I Мұның can. бәрі осы Depends аптада on не this week, болатынына depends on next байланысты. week. Мұның бәрі Because it келесі аптаға requires байланысты. you, Өйткені alright, ол сіздің to өміріңізге дұрыс prioritize your басымдық life. беруіңізді талап It етеді. Ол requires сізден you to басымдықтарды prioritize. Once белгілеуіңізді you талап decide етеді. on Сіз your өз commitment, міндеттемелеріңізді then you шешкеннен put it кейін into a QNET-тегі priority list бизнесіңізден that what is маңыздырақ going to be нәрселерді more басымдықтар important тізіміне than your енгізіңіз. QNET Енді business. бұл маңызды. Now, this is Енді мен important. үшін бұл Now, for өте me, қарапайым. Мен толық it's very simple. уақытты I'm жұмыс full-time. істеймін. This is Бұл my менің life. өмірім. I Мен оны love it. жақсы көремін. I'm a Мен толық full-time уақытты желілік network маркетингпен marketing айналысамын. entrepreneur. Бәрі жақсы. Alright? And I Мен want to бұл build бұйымды this біздің ұлы organization негізін bigger қалаушыларымыз and Дато stronger and more Шривиджай мен powerful жапондық all over бейсмарктың the атынан world. бүкіл On әлем behalf бойынша of Dato үлкенірек, Srivijay and күшті және Japadas ықпалды Bismarck, our екпін great келеді. Бәрі founders. жақсы. Alright? Мен оған бар And I күшімді give it all. саламын. Сондықтан So my менің priority басымдықтарымның list is very тізімі өте simple. It's қарапайым. God. Құдаймен бәрі Alright, жақсы. my family, Менің отбасым, immediate family, жақын туыстарым, not some distant алыстағы туыстарымның cousins' үйлену той wedding емес. will not take Менің priority оқуыма over my басымдық training. берілмейді. Бәрі Alright? жақсы. My Тәтем auntie is ауырып sick, қалды. I will Мен rush. асығамын. My Ағам brother маған needs керек. me, I Мен will be сонда there. боламын. Бәрі Alright? жақсы. But I'm not Бірақ going to мен attend әр every туған күн birthday, кешіне, every әр wedding, үйлену because тойына if you come from a қатысқым large келмейді. family, Өйткені that is егер going to take сіз up your көп балалы whole week and you отбасынан won't шыққан have any болсаңыз, time бұл for сізге your бір QNET апта бойы business. қажет And болады. that Және requires сізде you to мүлдем create a уақыт болмайды. priority Сіздің list. QNET бизнесіңізге келетін After болсақ, deciding ол your үшін dream, сіз өз and арманыңызды after және deciding бизнесіңізде the қабылдауға дайын commitment that you're willing to give міндеттемелеріңізді your шешкеннен business, кейін then you басымдықтар create тізімін a жасауыңыз priority керек. list, Содан кейін which сіз gives you QNET бизнесіңізден clarity, жоғары басымдық alright, не of what екенін is a анық көрсететін priority басымдықтар above тізімін your жасайсыз. QNET business. Бәрі жақсы. Alright? Және And сіз once you осы get that айқындыққа clarity, ие болғаннан life кейін is beautiful. өмір керемет болады. So I have Сондықтан clarity, менде анық guys. жігіттер бар. Alright? Бәрі Nothing is жақсы. more Бір-екі important нәрседен than one or маңызды two ештеңе things. жоқ. Жарайды. Alright? Then Онда менің my осы бизнеске commitment деген to адалдығым this business, бүкіл my әлем бойынша commitment менің to all of you, my қарамағымдағылардың downlines барлығына деген all around the адалдығым, world, my осы ұйымды commitment құруға to деген building this адалдығым, балалар organization bigger, үлкендік. guys. Енді сізде Now, you have a берілгендікті dream қажет ететін that арманыңыз бар. requires Сізде commitment. өзіңізді бизнеске Right? арнау үшін Commitment қажет towards the нәрсенің бәрі бар. business. Енді Now, өз be very мансабыңызды clear with нақты your анықтаңыз. upline. Егер If мен you say, сізге I can аптасына give 3 3 күн days a арнай week, аламын no десеңіз, problem. онда ешқандай We'll проблема take жоқ. it. Біз But келісеміз. that 3 Бірақ days бұл are 3 күн non-negotiable. келіссөзге жатпайды. If you say Егер you can сіз give бізге 4 4 күн days, бере now аламын if десеңіз, you бұл tell your талқыланбайды. upline, Ал енді, alright, or you are егер telling сіз me, бастығыңызға Chief, немесе I wanna маған buy, 5 жылдан кейін alright, жеке ұшақ a сатып private алғым jet in келетінін 5 айтсаңыз, years. мен But I оған can аптасына commit бір 1 күн day бөле a аламын. week. Бұл мәселе, балалар, That's a бұл problem, сәйкес guys. It келмейді. doesn't Сіздің match. арманыңыз Your орындалды. dream is here, Сіздің your міндеттемеңіз commitment орындалды. is here. Солай емес Right? пе? It's Бұл not gonna орындалмайтын
happen. I'll мен tell you саған right дәл now. қазір Now, айтамын. if you Енді, say, Chief, егер I сен want шеф to десең, buy мен for my келесі жылы Toyota Toyota көлігіме upgrade to a BMW BMW 7 сериясын 7 жаңартуын series in the сатып next алғым 1 year, келеді. and Және I'm willing мен to саған give you аптасына 4 4 күн days a беруге week. дайынмын. Done. Дайын. Бұл That's a арманға деген doable ұмтылыс пен ratio сол of арманның commitment жемісін towards беретін the dream and the нәтижелердің өте results мүмкін болатын that will pay арақатынасы. for the dream. Бәрі жақсы. Сондықтан Alright? сіз So you got to логикалық be болуыңыз керек. logical. Бәрі жақсы. Alright? Dream Көбірек big. армандаңыз. Сондықтан Bigger көбірек commitment. міндеттеме Dream алыңыз. small, Кішігірім, smaller сондықтан commitment. азырақ міндеттеме Alright? туралы армандаңыз. Okay, and Бәрі don't жақсы. expect Бәрі жақсы және tremendous керемет results нәтиже and күтпеңіз get және frustrated нәтижені when you көрмеген don't кезде see ренжімеңіз. results. Бәрі Alright? жақсы, Because өйткені you did сіз not ешқандай міндеттеме алған So жоқсыз. commitment Сондықтан is fundamentally міндеттеме өте important. маңызды And the және бұл commitment to бизнеске this берілгендік business is тек not бизнес only құру ғана емес. building the business. Сізде You презентация have жасауға, commitment to презентация жасауға және тағы бір рет презентация жасауға міндеттеме бар. Апта сайын комиссияларыңызды көбейтетін. Бұл бизнестің негізгі бағыты презентациялар өткізу. Сіздің ұйымыңыздың жүйесін ұстануға міндеттісіз. Сіз өзіңіздің жеке жүйеңіз бар ұйымға жатасыз. Сіздің Grand Upline, планға қатысты міндеттемелеріңіз бар. Жарайды.
NSS, online NSS, like we connect, right? You need commitment to watch and learn, okay, from the videos that are available on VTube.net. Okay, it's commitment towards the business, commitment to learn about the products, commitment to attend training. Now somebody said, Chief, why do I have to attend? Why can't I do it on my own? Read a book at home, right? Watch your video privately, guys. Балалар, Nothing replaces power of association. Nothing replaces going to an event or joining an online event, listening to the great V partners, AVPs, V council. Бәрі жақсы, бұл бизнес үшін міндетті шарт. Біріншісі, бизнес алдындағы міндеттеме. Екіншісі, балалар, сендер саяхатыңды дәл қазір бастайсыңдар. Ал міндеттеменің екінші аспектісі, бұл сіздің жеке өсуіңізге өте маңызды міндеттеме, сіздің өсуіңізге дұрыс міндеттеме. Өйткені саяхатыңызды бастағанда 8 негізгі құрылыс материалы сіздің саяхатыңызды бастау үшін жеткілікті. Бірақ сіздің ұйымыңыз 2 адамнан 20 бүтін мыңнан 200 және 2000 адамға дейін өскен сайын сіз ұйымыңыздың көлемімен бірге өсуіңіз керек және сіздің жеке өсуіңізге деген міндеттеме сізден жоғары басшылармен байланыс орнатуды талап етеді. Өйткені мен соңғы 20 жыл бойы Дато Шри Виджаймен бірге болдым. Бұл менің өсуіме және бүгінгі күні әлеммен байланыс ретінде осында тұруға қабілетті болуыма көмектесті. Жарайсыңдар, балалар, сендердің өсулерің керек екенін түсініңдер. Бәрі жақсы және бұл сізден берілгендікті талап етеді. Бәрі жақсы, өзіңнің өсу жолыңа қосу, ұйымыңның жүйесіне қосу, үй жүйесіне қосу, шынайы ақыңды қосады. Өзіңнің өсу жолыңмен жүру деген ұғымды түсініп, ұстанатын тәлімгер тап. Өйткені сен көбірек адамдарды өсуге шабыттандыру керек болғандықтан өзің өсуің керек. Сондықтан міндеттеме өте қарапайым. Біріншісі, өз ісіне берілгендік, өз арманына берілгендік. Бәрі жақсы. Қазір берілгендік танытатын кез келді. Қазір көп адамдар бастық, теңдестірілген өмір туралы не деуге болады деп сұрайды. Кешіріңіз, балалар, егер сіз қаржылық еркіндікті қаласаңыз, онда бәрі жақсы. Егер сіз шынымен де өз армандарыңызды жүзеге асырғыңыз келсе, онда теңдестірілген өмір деген ұғым жоқ. Бәрі жақсы. Бұл кешіктірілген қанағаттану деп аталады. Қазір жұмыс кейінірек ләззат алыңыз. Бәрі жақсы. Қазір 100% жұмыс істеңіз. Содан кейін бәріміз сияқты қаржылық еркіндікте өмір сүріңіз. Маған жексенбінің отбасы күні екенін айтпаңыз. Өйткені бұл күні әкесі крикет немесе футбол көріп отырған, анасы ас үйде, ал балалар ойын алаңында сыртта ойнап жатқанын білесіз. Бүгін отбасы күні, бәрі жақсы. Отбасы күні, бұл сіздің бүкіл отбасыңыз бір сыныпта Багам аралдарына, бір сыныпта Маврикиге және одан әрі Еуропаға ұшып, қаржылық еркіндікпен тамаша демалысты тамашалайтын. Сондықтан, нет желісіндегі маркетинг бұл кешіктірілген сияқты жұмысы. Бәрі жақсы, оның пайдасын кейінірек алыңыз. Міндеттеме өте маңызды. Берілгендік сағаттар мен күндермен өлшену керек. Бәрі жақсы. Сіз толық емес жұмыс күнімен жұмыс істей аласыз. Бірақ әлі де толық уақытта жұмыс істей аласыз. Бәрі жақсы. Өзіңіздің жеке өсуіңізге ұмтылыңыз. Осы керемет жүйелерді өзіңіздің өрлеуіңізбен және үймен, сондай ақ сияқты платформамен бірге біздің ұйымның және саланың ұлы адамдарынан әсіресе Дато Шри, Бисмарк, Виджай және Жапатадан үйренуге болатын барлық бейнелер бар. Екінші нөмірлі негізгі құрылыс материалы бұл өте маңызды міндеттеме. Енді мен сіздерге QNET отбасының үшінші нөмірлі негізгі құрылыс материалы тізімімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Енді сіз жүйемен бірге отырып, 8 негізгі құрылыс блоктарын жасап жатсаңыз, бұл өте маңызды жұмыс. Бұл туралы ойланыңыз. Маған бірінші нөмірлі негізгі құрылыс блогы туралы айтып берейін. Шабыттандыратын арманыңыз, орындаған әдемі арманыңыз, адамға өз мақсатын табуға мүмкіндік береді. Жаңа тіркеуіңіз, арманыңыз. Екінші негізгі құрылыс блогының екінші нөмірі, міндеттеме, бәрі жақсы, бұл өте маңызды. Бұл барлық тараптардың талқылауы. Екеуінде жаңа ғана тіркелген адамыңыздың осы бизнеске, жалпы олардың жеке дамуына жұмсайтын міндеттемесінің параметрлерін анықтауларын керек. Бұл міндеттеме, маған бұл сөз ұнайды. Енді біз нақты жұмысқа кірісеміз. Тізімді жаз.
Now this list is a mysterious thing. Okay, whenever I sit down with my new sign up and I come to basic building block number 3, because I hope you remember, the purpose of the 8 basic building blocks is you to watch it together with your new sign up and experience every block, alright, sharing your wealth of experience and everything with your new sign up. Don't just give them the video link on YouTube and say, you watch that, tomorrow call me. That's not the purpose. The purpose is to do it together with your new sign up. Because they need to find the dream, they need to define the commitment, and block number 3, the list. Now, I don't know why. Whenever I sit down with a new sign up, and I tell them, okay guys, now we got to make a list, I see complete panic in their face. And today I realize why. Most of us, you and me, alright, we have not written down more than one line or one signature since we left school or we left college. So writing down something with a pen and paper is something so weird, right? So obsolete. It is like a rare thing today in today's world, because everyone is smartphone, iPad, keyboard, you understand, but no exception to this. The list I'm going to introduce to you requires you to write it down with a pen and a piece of paper. Alright, now you may be asking me, but Chief, why don't I just store it in my contact list or use my iPad? Cannot. Alright, this is a non-negotiable rule. You must write it down on a piece of paper, because this is not a compilation of names and dreams. This is transferring from here, right, going through that processor and then coming out as a decided name. Alright, so there's 2 lists that I want you to complete on these 8 basic building blocks. Number 1, going back to block number 1, is a list of your dreams. Whatever you have thought about, whatever you have decided that these are the dreams that you really want to become a reality in your journey with QNET, then you write it down. Alright, now put the word dreams, take a ruler, underline, like in school, underline one thing, one time, not very important. I want you to underline 3 times. That's how important the dream is, and write it down. It doesn't have to be a Mont Blanc pen, it can be any pen. Just write down your dreams. This is something personal. Alright, because this is what you want. This is the revival of your dreams. After so many years of being stuck in the rat race, after so many years of being in the hamster's wheel of go to work, come back home, go to work, come back home, now you are restarting your journey of life with this unbelievable company QNET. And I want you to write down your dreams. This is yours. You don't have to show anyone. This is yours. Right? Your dreams, however small it begins and however big it grows to become. Right? But your dreams, write it down, fold it, put it in your wallet, put it somewhere safe. Right? Keep it in your safe in the bank, okay? After making a copy, but you must write down your dream list. That dream list is a reference point. It's a reminder of why you started this journey with us. It is a reminder to keep you strong when you feel like giving up. It is a reminder to keep you switched on when you feel like switching off. Alright, it is the fuel that is going to make you a warrior through all the challenges that you are naturally going to face from 0 to max out. Alright, and now the second list is the starting point of your journey. This document called the name list is the most fundamental basic document in your journey of network marketing. So I am telling you, if you don't have a name list, your chances of succeeding in QNET is very low or almost 0. That means you are not taking this business seriously. That means the person talking to you hasn't got your attention, haven't got you to flip the switch that this is what I want to do. And every one of us, every V partner, AVP, VC, even our founders, the great ones, Dato Steve, Vijay, and Japadas, Bismarck, they all started with the name list. And I remember my name list. I still have my name list. Alright, now this is a name list. Again, write down name list. Underline 3 times. Alright.
with a ruler to amplify the importance of it, and then you start. Now people always get confused when they write a name list. Don't complicate it. Alright? You are supposed to write the people you know. It is called your circle of influence. Your circle of influence. That is throughout your journey of life. From the time you were born as a baby, all the way to who you are right now watching the 8 basic building blocks, you have engaged with people. Some closer, some not close. But you have a circle of influence. That is people you know who they are and they know who you are. Now your name list is divided to 3 categories. That is hot, like me, your upline chief, hot, warm, cold. Hot, warm, cold. Hot, warm, cold. Simple. Now somebody asked me, Chief, how many names should be in the name list? My answer is non-negotiable. And I'll explain to you why it's very simple. The minimum names, minimum. You want to go 1,000? I'm so happy. You want to go 2,000? Depends how sociable your life has been. But the minimum number of names on your name list must be 150 names. Nothing less. Now, if the person you are talking to, you watching this video, if you are telling me, sorry, I only got 10 names, guys, it is unbelievable and unacceptable. Please go and see a psychiatrist. Were you living under your bed your whole life and your mom and dad were throwing a slice of bread under the door of your room? Right? Okay? United Nations, every single statistics I've seen in my life, guarantees that the average human being on this planet, even in the remote mountains of Himalayas, even the darkest corner, in the jungles of South America, every human being has an average circle of influence of 200 people. So if you cannot reach 150 people in your name list, there is something seriously wrong with you. Now think about it. How many relatives you have? Okay? How many old friends from school, primary, secondary, college, colleagues at work, okay? People you meet on your journey of a day, 24 hours, the driver of your Uber car, the beautiful girl or guy, handsome guy who sits with you next on your train, okay? The shop where you always pick up your breakfast sandwich, okay? The barber shop, the saloon, the doctor's clinic, not only the doctor, the nurse, the pharmacy person, the security guard, the gardener, the car park attendant, the person who throws the newspaper into your house if you haven't gone digital, your Apple shop guy, your Samsung shop guy, your pet shop guy, your favorite restaurant, waiter, chef, next door neighbor, this side neighbor, across neighbor, alright? And then you get married and immediately your circle influence grows bigger because welcome mother-in-law, father-in-law, sister-in-law, cousin-in-law. Alright guys, just on this video alone, I've given you 150 names. I counted. Alright, that's why they call me chief. Okay, so there is no excuse on the planet why you can't have 150 names. Because this is your starting point. This is your foundation. These are the people you are going to pick up the phone and talk to. These are the people you are going to do a presentation to. These are the people who potentially going to take you to max out like that. Because you sign up this guy, boom, he opens up a new market. You sign up somebody else, boom, opens up a new market. Alright, these are the people, like everyone in our network today around the world, every VPAR, every AVP, every V Council, the person who is sharing this 8 basic building blocks with you, we are all ultimately names on somebody's name list. I was in Dato Sri Vijay's name list. As simple as that. Every single one of our millions of IRs around the world was on somebody's name list. But you've got to write it down. Now the biggest problem people make is when they create the name list, while they're creating the name list, they prejudge. Oh my God, the biggest mistake you can make. Oh, that uncle, no, he won't be interested, he's arrogant. Oh, that auntie, very rich already, not interested. This guy, oh my God, if he joins the network, he'll be a pain in my journey. Oh, this girl, oh no, she doesn't like me, I don't like her, cancel. So what happens
is your Сіздің name есімдеріңіздің list, тізімі alright, сөз is білінетін not тізім емес a екені белгілі filtration болды. list. Бұл It is сіздің not a list where әлеуетті you pick and тұтынушыларыңыз choose болуы the мүмкін best ең people жақсы that could адамдарды potentially таңдайтын be тізім your емес. prospect. Don't make Қателеспеңіз. the mistake. Өйткені менің бүкіл Because сапарымда throughout my мен үшін journey, the ең жақсысы people болады that деп I ойлаған адамдар thought would be сайып the келгенде best ең нашар downlines for болып me шықты. ended up Ал мен being the ең нашар worst. болады деп ойлаған And the адамдар people who мен I үшін thought would төмендеу be the сызықтары worst мен downlines үшін for ең me үлкен became төмендеулердің some of біріне the айналды. greatest Бәрі downlines for жақсы, me. сен All right, маған and барынша help me max көмектестің. out. Жарайды. Okay, so the Сіздің first rule of есімдеріңіздің your name тізімінің list бірінші is ережесінде never ешқашан жігіттерге бір жақты қарамаңыз. prejudge. Жарайды. Тек Never есімдерді prejudge, жазып ал. guys. Енді сен All right, одан кейін just біреудің write қасында down the отырсың. names. Бәрі Now, жақсы. you are Өйткені sitting сен down қазір with somebody 8 after негізгі құрылыс this, блогын all right, бақылап because you are now отырсың. Келесі watching жолы the біз 8 сіздермен basic building 8 негізгі blocks. құрылыс Next, you will be sharing the 8 basic building blocks. You can use memory Есте joggers. сақтау жаттығулары Memory адамдар joggers өзінің is есімсіздігін to жеңуге help that көмектесуге person арналған. with their Бұл name сіз list. So жоғарыда this is оқушыларға homework қызмет you көрсету jointly орталығымен do және with жаңа the қатысушымен бірге upline орындайтын and the үй new тапсырмасы. sign up. Бұл It's бірлескен a жұмыс joint екенін білесіз. effort. Егер You сіз sit физикалық down. If түрде you can't sit down отырыңыз physically, және do it оны on Zoom Zoom. қолданбасында орындаңыз. Жарайды. Мұны All right, do it on Skype арқылы Skype. жасайық. Use Барлық whatever заманауи technology there технологияларды is. қолдан. But Бірақ you've сіз оны got to do атаусыз this бірге name жасауыңыз list керек. together. Сондықтан So есте use сақтау memory жаттығуларын joggers. қолданыңыз. How many ақш та people you қанша know адам live in the тұратынын US? білесіз бе? How many Малайзияда people you қанша know адам live in тұратынын білесіз бе? Malaysia? How Toyota many people көлігін you know қанша адам drive a басқаратынын білесіз Toyota? бе? How many Сіз people білетін you know қанша have адамның twins? егіздері бар? How many people Соңғы you know 6 айда who just қанша got married адам in the past үйленгенін 6 білесіз? months? Жарайды. All right, Ал and you сен help есте the сақтау person қабілеті with нашар адамға memory joggers көмектесесің. to help them. Ah, yes, егіздер. oh yeah, twins. Oh yes, oh Toyota, yes. And Және you will аты be жөні amazed жоқ how the name адамдардың list will 150-ден cross астам есімге, to over 150 есімге 150 3 санатқа бөлінгеніне 150 таң қаласың. names divided Сізге to ең 3 жақын адамдар. categories. Бұл Hot, ең жақын the дос, people аға, closest әпке, to you. This балалық is best шақтағы friend, дос, brother, дос, sister, әйел, childhood кешіріңіз. friend, Бірақ сіздің girlfriend, қызыңыз бен әйеліңіз wife. бірге бола алмайды. Sorry, you Бәрі can't have жақсы. girlfriend Әйел, and wife сіз олардың together. ең All жақын right, адамдар wife, екенін you know, these are the білесіз. Сіздің closest енеңіздің people. болу Mother-in-law, ықтималы жоғары. high Анашым, possibility. бұл сіздің Mother, you know, өтпеңіз екенін these are білесіз. your Бәрі hot жақсы. zones. Сізге All ешқашан right, жоқ деп people айтпайтын who will адамдар never бар. say Бұл no to сіздің you. ең These жақын are your адамдарыңыз. closest, Сондықтан closest, оларды closest. ыстық So нүктеге put them in the қойыңыз. hot Сонда zone. сізде жылы Then you аймақ got бар. warm Жылы zone. аймақ Warm бұл zone сіз дос are болған people you адамдар. are Сіз friendly аптасына with. бір You рет meet once a сусыншу week үшін for a drink, кездесесіз. or Немесе you go to олардың their үйіне house. барасыз. They Олар come to сіздің your үйіңізге house. келеді. They are Бұл сіз colleagues көптен who you бері work бірге жұмыс with істеп for келе a long жатқан time. әріптестеріңіз. All Бәрі right, жақсы. some Сіздің level маңызды of достарыңыз. neighborhood friends, Қауымдастығыңыз және community, and all тізімде that. бар. And then you Содан got кейін Cole. сізде Cole көңіл is бар. your barber Бұл who сіздің changes шаштаразыңыз. every week. Ол апта All сайын right, өзгеріп the отырады. Uber Бәрі жақсы. driver, Юба the shop where you жүргізушісі, buy one дәрігерге apple a бармас day үшін to keep the күніне doctor бір алма away. You сатып know, алатын you дүкен. know them, Сен they know оларды me. You білесің. may not know Олар their мені біледі. name, and Сен sometimes олардың basically есімдерін just know білмеуің their мүмкін. name. Кейде сен But there's оларды still білетініңді people you know білесің. who know Олардың you. есімдері. All right, so you Бірақ got сені hot, әлі де білетін warm, адамдар бар. cold. Сізде ыстық, All right, and your жылы list және needs to суық be деген divided сөздер бар. accordingly, Және but сіздің the тізіміңізді total number in сәйкесінше your бөлу list керек. Бірақ cannot, сіздің тізіміңіздегі must not, жалпы сан impossible 150 атаудан to be less кем than болмауы 150 керек. names. Және бұл And to бәріңіз all үшін of you guys, бастапқы нүкте. this is Бұл your сенің starting қорың ғой. point. This is Солай your ма? Бұл foundation. мұнараңды барынша All right, тиімді these are the етіп салу first үшін bricks you're салған gonna алғашқы lay to кірпіштерің. build your Балалар, max out менімен tower. келісесіңдер Are you ме? guys with Бәрі me? жақсы ма? All right, Сіздің you got негізгі your commitment іргетасыңыз and болып dream, табылатын which is your өз ultimate міндеттеріңіз бен foundation, армандарыңыз бар. and your name Ал is сіздің at the аты first жөніңіз жоқ. foundation Іргетастың bricks. алғашқы кірпіштері. Right, the Солай first емес пе? bricks Бұл from the сіздің foundation мекс that ауыз is gonna мұнараңыз build your салынатын max out іргетастың tower. So алғашқы take кірпіштері. the level Сондықтан of тілектер seriousness to the тізіміңізді highest және level аты for your жөніңізді dream барынша list байыппен and your қабылдаңыз. name list. Өйткені бұл Because тізім without this тұжырымдамасынсыз concept of сіз дұрыс list, емес you are позициядан starting бастайсыз. on the wrong Бәрі footing. жақсы. QNET All right, пен your journey сапарыңыз with өте QNET will қиын be very болады. difficult. So Сондықтан start дұрыс right бастаңыз. and Және make sure бұл it is a қағазға written жазылған name list және on a келісілмейтін piece есімдер of тізімі paper. екеніне көз жеткізіңіз. Non-negotiable. Тізіміңізді Make sure міндетті түрде you complete толтырыңыз. your list. Міне, төртінші Basic негізгі building элемент block number ақпаратты 4, шақыру the және invitation іздеу. and Немесе prospecting, ақпаратты or шақыру inviting және and іздеу. prospecting. Төртінші So basic негізгі building block элемент number 4
екі бөліктен тұрады. Алдымен мен шақырудан бастайын. Енді сіз өз арманыңызды, міндеттемелеріңізді, атаусыз есіміңізді орындадыңыз. Енді сіз жолға шықтыңыз. Бәрі жақсы. Және қандайда бір себептермен бұл көптеген желі қолданушылары үшін ең қорқынышты бөлігі, өйткені сіз бірінші рет кәсіпкер болып отырсыз. Сіз QNET-ті бірінші рет жарнамалап жатырсыз. Және сізде 150 адамнан тұратын есімдер тізімі бар, және сізді тіркеген адаммен бірге. Сіз ыстық аймақта және жылы аймақта шақырулардың бірінші жинағын жасаңыз. Бұл шақыру тұжырымдамасы көптеген жылдар бойы дамып, қазіргі қоғамға сәйкес өзгеріп отырды. Мен бастаған кезде қоғам соншалықты ашық емес еді. Сондықтан мені келуге және бизнес мүмкіндіктерін көруге шақырды. Бұл естімеген еді. Бұл өте сирек кездесетін нәрсе еді. Бизнес мүмкіндігі дәстүрлі бизнесті көрсететін еді. Бәрі жақсы. Мен мейрамхана сатып аламын. Компания құру
үшін бірлескен кәсіпорынға қосыламын. Алғашқы күндері адамдарды желілік маркетинг немесе тікелей сату деп аталатын салаға қатысты бизнес мүмкіндіктерін қарастыруға шақыру өте ерекше болды. Балалар, бүгінгі күні компанияның айналымы 200 миллиард доллардан асады. Ал QNET 100% электрондық коммерциямен айналысатын әлемдегі ең жылдам дамып келе жатқан желілік маркетингтік компаниялардың бірі. Балалар, шақыру тұжырымдамасы сізден біріншіден белгілі бір ойлауды және бірінші ойлау тәсілін талап етеді. Мен оны сізге сіңіргім келеді. Өз қалпыңызды көтергім келеді. Өйткені шақыру немесе әлеуетті тұтынушымен қарым-қатынастың кез келген басқа түрі QNET бизнесін көруге келу және QNET Europe бизнесін қарау. Бұл сіздің ұстанымыңыз. Сіздің ұстанымыңыз бұл адамды өнімді сатып алуға, тіркелуге және өз жолын төменгі буын ретінде бастауға сендіруге табыстың шешуші факторы. Енді бірінші сананы қалыптастыру үшін осы фактіні түсініңіз. Бүгін сіз жақсы және жаман қабылдауды біріктіретін салада миллиардтаған долларлық электрондық коммерция желілік маркетинг компаниясын ұсынып жатырсыз. Бәрі жақсы. Сіз адамдардың тікелей сату индустриясы немесе желілік маркетинг туралы не ойлайтыны туралы шындықпен айналысып жатырсыз. Бірақ сіз өзіңіздің санаңызға үнемі енгізуіңіз керек. Бірінші парадигмалық өзгеріс. Мен оны бүгінгі күнге дейін істеп келемін. Олар маған олардан гөрі көбірек мұқтаж. Сіз шарасыз күйде болған сәтте, сіз шарасыздықтың қандай да бір түрін көрсеткен сәтте жарылыс болады. Презентация сәтсіздікке ұшырайды. Бәрі сәтсіздікке ұшырайды. Үміт үзудің қажеті жоқ. Сізде тамаша өнімдер, тамаша компания. Оларға қажет фантастикалық электрондық коммерция платформасы бар. Сондықтан сіздің әлеуетті тұтынушыларыңыз сізге олардан гөрі көбірек мұқтаж екенін әрқашан мойындаңыз. Өйткені оларға мүмкіндік қажет. Олар өз бизнесін бастау керек. Сізде әлі де сөйлесетін 150 адам бар. Бірақ сізде олардың біреуі ғана бар. Бәрі жақсы. Өйткені сіз QNET-те болашақ тікелей сату тұжырымдамасын ұсынып жатырсыз. Біз басқа компаниялардан озып кеттік. Даташри, Виджай мен Жапададағы Бисмарктың көзқарасының арқасында біз өзіміздің ағып кетуімізде әлдеқайда алға жылжыдық. Сонымен шақыру дегеніміз не? Бұл сөзді біліп ал. Бұл презентация емес. Шақыру. Сондықтан шақырудың басты мақсаты бұл адамды кафеге келіп, сізбен кездесуге, Zoom презентациясына қатысуға, Skype желісіне қосылуға, ұйымымыз апта сайын өткізетін топтық презентацияға келуге шақыру. Немесе сіз олардың үйіне презентация жасау үшін барасыз. Бұл сіздің мақсатыңыз. Сіздің мақсатыңыз байланыс орнату. Сіздің мақсатыңыз сендіру емес. Сіздің мақсатыңыз презентация жасау емес. Бұл келесі кезең. Біз бұл туралы кейін сөйлесетін боламыз. Төртінші кезеңнің бір бөлімі шақыру осымен бітті. Сондықтан бұл шақыруды ұстаныңыз. Енді шақыру тек кәсіби шақыру және кәсіби емес шақыру болып бөлінеді. Жақсы сөз болмағандықтан мен оларды осылай жіктеймін. Кәсіби шақыру және кәсіби емес шақыру. Енді бұл шақыру ұғымы сіздің кіммен сөйлесетініңізге байланысты. Жарайсыңдар, балалар, егер мен өзімнің істік аймағымдағы біреумен, ең жақын досыммен, ағам Сатиокунамен сөйлесіп жатсам, бәрі жақсы ма? Әлде мен өскен адаммен сөйлесіп жатсам, бәрі жақсы. Мен өмір бойы таныстым, біз сондаймыз, біз бірге өстік, біз бірге тамақтандық. Жарайды, біз бүкіл өмір жолымызды бірге өткіземіз. Онда сізге кәсіби емес шақыру керек. Бауырым, ертең кешкі сағат 8-де бір шыны кофе ішіп кездесейік, менің үйімде нәжіс таусылып жатыр. Жақында бір жігіт келеді, бір қыз келеді. Оларды шақыру сіздің қарым-қатынасыңызда қалыпты жағдай. Тек бұл шақыруды кәсіби шақыруға айналдырмаңыз. Ең жақын досыңызға қоңырау шалып, сәлеметсіз бе? Менің атым Патман, Синати Раджа деп айтпаңыз. Мен жаһанданған электрондық коммерция бизнесімен айналысамын және осы тамаша идеяны сізбен бөлісу үшін сізге 40 минут, 20 минут, 15 минут уақыт бөлгім келеді. Сенің досың сені жынды деп ойлайды. Досың сені жынды деп ойлайды. Сіздің ыстық нүктеңізге келетін болсақ, сіздің шақыруыңыз кәсіби емес, қарапайым. Оны қиындатпаңыз, оны ұятқа қалдырмаңыз. Барып, бұл адамды тікелей сіздің орныңызға апарыңыз. Ей бауырым, сен не істеп жатырсың? Масштабтау туралы сөйлесейік. Жарайды.
сіз айта алатын ең көп нәрсе, мен сізге қызықты нәрсе айтқым келеді. Мен сізге маңызды бір нәрсе айтқым келеді, бірақ одан асып кетпеңіз. Өзіңізді шок пен ауқыммен шектеңіз. Бауырым, қуып жетейік. Бауырым, әдеттегідей сағат өтті. Бауырым, мен сені жұмыстан кейін алып кетемін. Бәрі жақсы. Сәлем, жаным, әдеттегідей сейсенбі күні кешкі асқа үйде кездесеміз. Бәрі жақсы. Сондықтан бұл жұбатуға шақырудың бір бөлігі. Сондықтан бұл кәсіби емес. Бәрі жақсы. Өзіңізді осы кәсіби шақыру машинасына үйретпеңіз. Бұл ешқашан жұмыс істемейді. Сізге ең жақын адамдармен қарапайым болыңыз. Енді сіз өзіңіздің жылы аймағыңызға барған кезде, суық аймаққа барған кезде шақыруыңызды кәсіби аймаққа ауыстыруыңыз керек. Дәл қазір кәсіби шақыру жасаудың нақты жолы жоқ. Менің философиям әрқашан сіз неғұрлым аз ақпарат берсеңіз, соғұрлым жақсы болады. Телефон, WhatsApp, электрондық пошта немесе Zoom чаты арқылы презентация жасаудан тартынбаңыз. Шақыруды презентациядан бөліп алыңыз. Адамдардың жіберетін ең үлкен қателігі шақыруды рәсімдеу кезінде олар сұрақтарға жауап бере бастайды. Бұл адам сенен сұрамақшы. Бұл не? Бұл не? Бұл инвестиция ма? Бұл МВ ме? Бәрі жақсы. Олар тіпті айта алады. Бұл QNET пе? Сонда сіз тығырыққа тіреліп, спирал тәрізді күрделі сұрақтармен олардың қара дұрысына түсіп кетесіз. Сіз дүрбелеңге түсесіз. Жоқ, бұл QNET. Бірақ Google'да оқығандарыңызға сенбеңіз. Интернетте оқығандарыңызға сенбеңіз. Өтінемін, бауырым, өтінемін. Кездесейік. Менің компаниямның қаншалықты жақсы екенін көрсетуге бір мүмкіндік беріңізші. Мен шарасызбын, бәрі жақсы. Ал жігіт есінен. Ал қалғанда не болады? Бауырым, өтінемін. Менің уақытымды босқа өткізбеңіз. Бәрі жақсы және дәл осы жерде сіз бұл перспективаны жоғалтасыз. Сондықтан шақырудың ең үлкен қауіптілігі сіз тым көп ақпарат бересіз. Сіз қоңырау шалған кезде компания туралы тым көп ақпарат бересіз және бұл ақпаратты ешқашан телефон немесе WhatsApp арқылы бере алмайсыз. Әлеуетті тұтынушыны бірден жоғалтасыз. Бәрі жақсы. Және сіз әлеуетті тұтынушыны жоғалтқан сайын сіздің 150 адыңыздың біреуі жойылады. Бәрі жақсы. Тек сіздің үмітсіздігіңізден немесе дұрыс емес шақыру стратегияңыздан Арун Джордж, Адли Сити және Дэвидтен айырылып қалуыңыз мүмкін және сіз бұл мүмкіндікті жоғалтасыз. Жарайды. Сондықтан шақыру қарапайым болу керек екенін ұмытпаңыз. Жарайды. Мен әрқашан адамдарды шақырамын. Сәлем, мен Гонконг компаниясымен серіктес болдым және тағы бірнеше стратегиялық серіктестер іздеп жүрмін. Мен саған ештеңе уәде ете алмаймын. Бәрі жақсы, бірақ егер сен көргеніңді ұнатсаң, біз сөйлесеміз. Егер сен көргеніңді ұнатпасаң, бұл керемет. Не болып жатыр? Уайымдама. Мен саған кездескен кезде көрсетемін. Мен мұны келесі масштабтау қоғамында көрсетемін. Мен мұны бір шыны кофе ішіп кездескен кезде көрсетемін. Бәрі жақсы. Бұл өте қарапайым. Бұл менің шақыруларым. Мен оларды өте қысқа және өте сүйкімді етіп сақтаймын. Адам күдіктенбеу үшін бәрі жақсы. Өйткені бүгінде әлемде болып жатқан оқиғалардың көптігі сонша. Әрбір әлеуетті тұтынушы сақ болуы керек. Олар қабырға тұрғызды. Жоқ, бұл маған қызық емес. Бұл не болса да маған бәрі. Бірақ егер мен шақыруды қысқа әрі жылы шыраймен қабылдасам, бұл жақсы болады. Жарайды. Сондықтан мен қазір шақыруымды әртүрлі тәсілдермен білдіремін. Балалар, жарайды. Мен жаңа ғана бизнес тұжырымдамасын көрдім. Жарайды. Бұл мен үшін жұмыс істейтініне сенімді емеспін. Бірақ мен 2-3 адамды табуым керек. Ендеше, мұны тағы бір рет бірге қарастырайық. Жарайды. Егер бәрін келісіңдер, онда біз бірге бастаймыз. Бұл не? Мұн. Менің жауабым әрқашан жоқ. Бұл QNET пе? Менің жауабым әрқашан жоқ. Балалар, жарайды. Мен оның бір жақты пікірде болғанын қаламаймын. Енді ол кездесуге келіп, оның QNET екенін білсе, не болады? Жарайды. Кем дегенде, оның сұрақтарына жауап беруге мүмкіндігім бар. Әйтпесе, ол маған ашуланып, сен өтірік айтып қалады. Керемет, оны кивиге ауыстырыңыз. Маған сеніңіз, бірнеше айдан кейін, немесе бір жылдан кейін мен оған қайта қоңырау шаламын. Ол бізге керек болады. Бәрі жақсы, өйткені ол көбірек зерттеулер жүргізеді. Және біздің тамаша QNET компаниямызды теңгерімді түрде қабылдау өте оңай екенін түсінеді. Сондықтан қарапайым болыңыз, тым көп ақпарат бермеңіз. Бірақ сіздің мақсатыңыз оны сізге Zoom, Skype, бейне қоңырау немесе Face арқылы жеткізу екенін есте сақтаңыз. Шындықпен бетпе, бет келіңіз, бірақ өтірік айтпаңыз. Бұл жұмыс
сияқты сөйлеме. Бұл ақша салу сияқты сөйлеме, өйткені сен ең басында өтіріксің. Ол адам келгенде, ол сені өтірікші деп айтады. Бәрі жақсы. Және бұл сөз желілік маркетинг қауымдастығына таралып, сіздің атыңызға негізсіз дақсыз. Мен бизнес тұжырымдаманы, бизнес идеяны қолданғанды ұнатамын. Мен Гонконгта орналасқан компаниямен жұмыс істедім. Мен малайзиялық компаниямен жұмыс істедім. Бәрі жақсы. Мен алдағы бірнеше айда жақсы ақша табуға мүмкіндік беретін электрондық коммерция платформасын қарастырып жатырмын. Бәрі жақсы. Мен сенімен бір шыны кофе ішіп кездесіп, осы оймен бөліскім келеді. Сондықтан қазір мен үшін бәрі қарапайым. Менің ыстық аймағым керемет. Мен мұны таптым. Балалар, кездесіп, кофе ішейік. Бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Бәрі өзіңе байланысты. Сондықтан шақыруыңызды қысқа әрі жағымды етуге тырысыңыз. Телефон, WhatsApp немесе кез келген басқа байланыс арнасы арқылы шақыруыңыздың презентацияға айналуына жол бермеңіз. Енді жігіт иә десе, ол кездесе алады. Мен оларға әрқашан таңдау қалдырамын. Ендеше, сәрсенбі, жұма, сенбі немесе дүйсенбі күндері сіз үшін қайсысы жақсы? Жарайды. Мен сәрсенбі күні кешкі сағат 8-де босын деп айтпаймын да. Солай емес пе? Егер ол жоқ десеше, содан кейін кездесуді келесі аптаға және келесі айға ауыстыруға тура келеді. Сондықтан сіз адамға таңдау мүмкіндігін бергенде, ол әдетте өзін таңдайды. Ал енді, егер ол сізге сәрсенбі және жұма күндері бос емес екенін айтса, бұл маңызды емес деп үмітсіз айтпаңыз. Осы аптаның кез келген күні мен босмын. Сіз өз қалпыңызды жоғалтасыз. Шақырудың мақсаты сіздің қалпыңызды қолдау, өйткені сіз қазір жаһандық бизнестің көшбасшысысыз. Сіз миллиардтаған долларлық индустриядасыз. Онда адамдар аптасына 80,000 доллардан 100,000 долларға дейін табыс табады. Жарайсыңдар. Балалар, сондықтан өздеріңе құрметпен қараңдар, және бұл өздеріңе деген құрмет сіздің позицияңыз арқылы әлеуетті клиентке берілу керек. Бұл өте қарапайым. Егер ол сәрсенбі мен жұма күндері бос емеспін десе, мен осы аптада бос емеспін деп жауап беремін. Балалар, жарайды. Бауырым, мен саған кейінірек хабарласамын. Біз басқа уақытта келісеміз. Жарайды. Мен әрқашан тренер сөзін қолданамын. Мен әрқашан стратегиялық серіктестер іздеймін деген сөзді қолданамын. Мен оның маңыздылығын сезінгенін қалаймын. Мен оның жай ғана бірдеңе сатпайтынымды сезінгенін қалаймын. Бүгінгі таңда керемет QNET өнімдерінің арқасында дамып келе жатқан ақпаратты іздеудің тағы бір өнері. Сіз адамдарға өнім тұрғысынан да жақындай аласыз. Бәрі жақсы. Үй тазалығы, қоспалар, арзандық және тамақтану бәрі жақсы. Бүгінгі күні көптеген желілер азық-түлікке негізделген тәсілді қолданады. Мұнда адам біздің тамаша өнімдеріміздің бірін сатып алады. Содан кейін оны толық презентацияға айналдырады. Сондықтан сіздің шақыруыңыз шын мәнінде шақыру екенін есте сақтаңыз. Сіздің жалғыз мақсатыңыз адамды келіссөздер үстеліне, сізді оның үйіне, оны үйіңізге немесе Zoom қолданбасына, немесе презентацияларыңыз үшін пайдаланатын кез келген басқа технологиялық платформаға шақыру. Сондықтан бұл шақыру. Келесі қадам барлау. Енді қайықты араластырмаңыз. Барлау шақырумен бірдей емес. Енді сізде 150 есімнің тізімі бар. Менде есімдер тізімі ай сайын ұлғаюы керек деген ереже бар. Ал менің ережем есімдер тізімі ай сайын 10%-ға арту керек. Сондықтан қаңтар ақпан айларында сізде 150 адам болса, бұл тізімге 15 есімді қосу керек, және бұл іздеудің мәні. Бұл әлеуетті тұтынушыларды табуды, болашақта презентация жасайтын әлеуетті тұтынушыларды анықтауды білдіреді. Сіз жігітті презентацияға шақырмайсыз, оны әлеуетті тұтынушылар тізіміне қосасыз. Қазір келесі парадигманың ауысуы жүріп жатыр. Бәрі жақсы. Сіз .NET арқылы желіге кіріп, келіскен минутта келісемін, қабылдаймын, жалғастырамын. Төлемін түймесін басыңыз, бәрі жақсы. Сіз желіге қосылдыңыз, және сол сәт келген сәтте сіздің басыңызда радар пайда болады. Бәрі жақсы екенін көрсететін радар бар деп елестетіп көріңізші. Бұл сіздің өмір бойы үйден шығып, күніне орта есеппен 30-40 адаммен кездескеніңізді білдіреді, және олар сіз үшін ештеңені білдірмейді. Сәлем, қолымды қыс, сен дүкенге барасың, 2000 долларға телефон, 1000 долларға сағат сатып аласың, тіпті сатушының жеке картасын да алмайсың. Сен өз банкіне барасың, сауда орталығына барасың, бәрі жақсы, Юбады аласың, ұшасың, әуежайға барасың, бірақ радарын қосылмаған.
Сен қазір желі қызметкерісің. Бұл фактыны мойында. Бүгін сен кәсіпкерсің, және сен бизнесің сенің атыңа адамдарды қосуды талап етеді. Әлеуетті клиенттер тізіміне айына орта есеппен 15 жаңа адамды қосу үшін тізім жасаңыз. Сондықтан сіз үнемі презентациялар жасай аласыз. Өйткені балалар, сіз қосқыңыз келетін осы 15 адам тізімдегі ықтимал патша немесе патшайым болып табылады. 15 адам. Сондықтан мен әрқашан адамдарға айтамын. Сіз әлі де көз алдыңыздасыз. Қалыпты әлеуметтік өмір сүріңіз, бірақ сіздің мақсатыңыз басқа. Сіз қазір Бонд, Джеймс Бонд сияқты желіде жұмыс істеп жатырсыз, және үйіңізден шыққан сайын миссияңыз бар. Сіз ұшқан сайын миссияңыз бар. Басқа елге ұшқан сайын сіздің миссияңыз бар. Кешке үйлену тойына немесе үйлену тойына барған сайын сіздің миссияңыз бар, және сіздің миссияңыз әлеуетті клиентті табу. Енді сіз мен сияқты кешке келесіз. Сіз соңғы рет сөйлескен кезде кешке келесіз, және үйге жақсы келесіз, тым көп ішесіз. Одан басқа ештеңе есіңізде жоқ. Ал енді сіз радарыңыз нысанаға алған кешке барасыз. Жарайды. Болашақта үміт артқандай кейіп танытып, кешке бармаңыз. Сіз кешке келгенде перспектива қайда болады? Мынау жігіт, сені енді ешқашан қонаққа шақырмайды. Маған сен өз қалпыңды есте сақта. Сен кешке барасың. Сенің тізімінде бұрыннан бар таныс адамдармен қол алысасың, және жақын арада презентацияға шақырумен презентация жасағалы жатырсың. Бірақ ол жерде бейтаныс адамдар көп болатыны сөзсіз, және сен араласасың. Сен адамдармен араласуға дағдыланғансың. Сіздер барлығыңыз әлеуметтік медианың мамандарысыздар. Бірақ қазір сіз сөйлескен кезде сіздің мақсатыңыз, телефон нөмірі, аты жөніңізді, электрондық поштаңызды, телефон нөміріңізді, электрондық поштаңызды, телефон нөміріңізді, электрондық поштаңыздың мекен-жайын, телефон нөміріңізді, электрондық поштаңыздың мекен-жайын. Бәрі жақсы. Және сіз үйге осы карточкамен келген кезде бәрі жақсы. Балалар, оны тіркемеңіз, сіздің есімдеріңіздің тізімі, аты жөніңізді және байланыс телефоныңызды жазыңыз. Бұл сіздің есімдеріңіздің тізімі. Бұл адаммен қай жерде кездескеніңізді жазыңыз. Өйткені сіз оған ертең бірден қоңырау шалғыңыз келмейді. Бүгін кешкі сағат 10-да және ертең таңғы сағат 8-де кеште біреумен кездесіп, мұндай қателік жасамаңыз. Айтпақшы, мен сізді кеште кездестіргенім есіңізде ме? Мен Гонконг компаниясымен серіктеспін. Мен бірнеше стратегиялық серіктестер іздеп жүрмін. Мен бүгін сенімен бір шыны кофе ішіп кездесе аламын ба? Жоқ, тыныштал. Мұны ешкім істеп жатқан жоқ. Бұл сенің жынды екеніңді білдіреді. Сен тым үмітсізсің. Үмітсіздік желілік маркетингтің басты жауы. Поза дұрыс болу керек. Жарайды. Сәлем беру үшін бірнеше күннен кейін оған қоңырау шалыңыз. Қалыңыз қалай? Біз кеште кездестік. Содан кейін оған қоңырау шалыңыз. Мүмкін 3 аптадан кейін тиісті шақырумен және презентация жасаңыз. Сіз атаусыз тізімге қосқандардың барлығы белгі қоятынын түсінуіңіз өте маңызды. Енді бұл сіз кездесіп жүрген жаңа адамдар. Жарайды. Банкке барып, 15 банктік шот ашыңыз. Осылайша сіз 15 банкирмен танысасыз. Олар сізге өз еркімен жеке куәлік береді. Мен сақтандыруды қатты қалаймын. О, мен сіздің сақтандыру пакеттеріңізді қарай аламын ба? Бүгін әлем өзгерді. Балалар, бәрі жақсы. Әркім өз телефон нөмірлері мен есімдерін береді. Және сізге тек әлеуетті тұтынушылар тізіміне 15 адамды қосу жеткілікті. Енді аты мен нөмірін көретін жерде кездейсоқ бармаңыз және құсбелгіні қоймаңыз. Бұл соңғы шара. Бәрі жақсы. Сіз олармен бетпе-бет келуіңіз керек. Олар сізді есте сақтауы керек, және сіз кездескен кезде оларға қандай әсер қалдыратыныңыз, сіздің шақыруыңыз бен презентацияңыздың қаншалықты тиімді болатынын анықтайды. Енді радарыңыз қосулы екені есте сақтаңыз. Сондықтан қайда барсаңыз да перспективаны көріп, әрі қарай жүресіз. Енді жүгіргендей жүрме. Сәлем, мен сені таптым. Босаңсымаңыз. Бонд, Джеймс Бонд. Мұның бәрі позаға байланысты екенін түсінесіз. Сіз сатушы емессіз. Сіз миллиардтаған долларлық электрондық коммерция, желілік маркетинг компаниясында жұмыс істейтін кәсіпкерсіз. Сондықтан осы мақтанышқа ие болыңыз. Іздеген кезде өзіңізді ұстаңыз. Сонымен, бұл ереже қандай? Іздеу тізімге атауларды қосу болып табылады. Шақыру. Бұл тізімдегі адамдарды шақыру, содан кейін тек презентация. Сондықтан әлеуметтік медиа әлемінде шатаспау үшін осы қағиданы есте сақтаңыз. Жарайды. Сіз әлеуметтік медиадан ақпарат іздеуге кірісе аласыз. Жарайды. Сіз әлеуметтік желілерде көптеген адамдармен танысасыз. Проблема жоқ. Бәрі жақсы. Сіздің мақсатыңыз олармен телефон арқылы байланысу. Өйткені олар оңтүстік Америкада, Африкада, таяу шығыста, кез келген жерде болуы мүмкін. Бәрі жақсы. Тағы да әлеуметтік желіде суреттеп түсіңіз. Бәрі жақсы. Әлеуметтік желіде өзіңізді психозға айналдырмаңыз, және әлеуметтік желіде өзіңізді жеңіліске ұшыратпаңыз. Бәрі жақсы.
тек тамағыңызды суретке түсіріңіз. Бәрі жақсы, іскерлік имиджді қалыптастырыңыз. Кәсіпкердің имиджі костюм мен галстук тағып жүргеніңізді білдірмейді. Бәрі жақсы, мен енді костюмдер мен галстуктарды тақпаймын. Бәрі жақсы, кәсіпкерлер әлемі өзгеруде. Бәрі жақсы, және сізге тек өзіңізді дұрыс көрсету керек. Сондықтан әлеуметтік желідегі парақшаларыңызда қайта оралыңыз. Бизнес жобаның сәттілігін, жобаның байлығын елестетіңіз. Жарайды. Содан кейін сіз әлеуметтік желілерде адамдарды іздей аласыз. Менің ойымша, бүгінгі күні әлеуметтік желілерде іздеу, ол сіздің атаусыз есептік жазбаңызға адамдарды қосуға, содан кейін желіде шақыруға, содан кейін Zoom, Skype, FaceTime немесе электрондық коммерция платформасында пайдалану қажет кез келген басқа құралдарда презентация жасауға арналған тамаша платформа. Сондықтан сайып келгенде жігіттер бұл фактіні мойындайды. Сіз қазір кәсіпкерсіз, жарайды. Оны мақтан тұтыңыз. Сіз шынымен желіде жұмыс істеп жатырсыз. Сіз сатушы емессіз, жарайды. Сіз тек азық-түлік сатумен ғана шектелмейсіз. Сонымен қатар қаржылық жағынан еркін және миллионер болу үшін осы фантастикалық кәсіпкерлік сапарға қосылу үшін стратегиялық серіктестерді іздейсіз. Бұл бүкіл әлемде 100% болып жатқан нәрсе. QNET жігіттері. Сондықтан шақырушы оларды дастарханға шақыру керек екенін ұмытпаңыз. Оны қарапайым, қысқа және тәтті етіп сақтауға тырысыңыз. Бәрі жақсы, сен оларды өзіңе әкелесің, содан кейін презентацияға барасың. Ал іздеу, бұл сенің күнделікті жұмысың. Бірақ сенің мақсатың, бұл есімді алу, сол нөмірді алу, оны өз есімдерінің тізіміне енгізу және жазбалар жасау. Содан кейін оларға стратегиялық тұрғыдан үмітсіз және үнемі позамен жақындау. Сондықтан шақыру және іздеу, бұл сіздің ең жақсы нәтижеге жету жолыңызда маңызды болып табылатын төртінші негізгі элемент. Бесінші негізгі элементке қош келдіңіз. Біз ақыры осындамыз. Бұл негізгі элементтің ең маңызды презентациясы. Енді сіз өз арманыңызды, міндеттемеңізді, аты жөніңізді, тілектер тізіміңізді орындадыңыз. Сіз шақырудың ең жақсы әдісін және оларды атаусыз тізімге қосу үшін үнемі әлеуетті тұтынушыларды қалай табуға болатынын ойлап таптыңыз. Енді бәрі басталады. Енді презентацияның бұл негізгі элементі барлығын ашуландырады. Солай ма? Және үрейленбеңіздер, балалар, бұл адамның табиғаты. Қайтыс болғаннан кейін ең үлкен қорқыныш презентация жасау, көпшілік алдында сөйлеу, идеяны тұжырымдаманы ұсыну, тіпті сіздің жұмысыңызда, сіздің бастығыңыз кенеттен ертең бәрі жақсы болады деп айтқан кезде, клиенттерге арналған презентация жақсы өтеді, және сіз қобалжи бастайсыз. Өйткені адамдардың алдында болу және QNET тұжырымдамасы туралы сөйлесу арқылы сіз өз қорқынышыңызды табиғи түрде жаңа деңгейге көтересіз. Енді, ең алдымен, балалар, мен осы негізгі құрылыс блогына енгізгім келетін парадигманы түсінуге қайта оралайық. Презентация бұл біздің бизнес үшін күнделікті нан. Сіз планетадағы ең үлкен ағыншыл бола аласыз. Сізде ең жақсы берілгендік, ең жақсы атаусыз, ең жақсы тарту және іздеу дағдылары болуы мүмкін. Бірақ егер сіз шынымен презентация жасамасаңыз, онда ештеңе болмайды. Мен сіздің жоғары басшылығыңыздың басшысы ретіндегі көп жылдық тәжірибемде адамдар бір-біріне жақындаған сайын презентация жасаудың осы аспектісіне байланысты олардың бәрі есінен танып қалатынын түсіндім. Мен қазір осы негізгі материалдан барлық қорқыныштарыңды жоямын. Мен сізге нақты не істеу керектігін және кез келген қиындықты қалай жеңуге болатынын айтамын. Енді алдымен презентация резеңке таспа екенін елестетіп көріңіз. Жарайды. Презентацияны дұрыс орындаудың бірде-бір жолы жоқ па? Әр ұйым, әр ел, әр топ, әр субәдениет презентацияны мүлдем басқаша жасайды. Бірақ мен сізге қандай шектеулер бар екенін көрсету үшін келдім. Енді презентация мына резеңке таспа деп елестетіп көріңіз. Бәрі жақсы, сіз оны көре аласыз. Мен оны қара күртешеме қысып тұрмын. Сен мұны қолыңнан келгенше істей аласың. Бұл серпімді созуға болады, айқастыруға болады. Бірақ ешбір жағдайда серпімді жыртуға болмайды. Сіздің презентацияңызда белгілі бір стратегиялар, әдістер қолданылуы мүмкін. Сіз сатуды қалай жүргізсеңіз де, ұйымыңыз нені жүзеге асырғысы келсе де, сіз мұны жалғастыра бересіз. Бәрі жақсы. Және сіз мұны әлемнің кез келген жерінде жасай бересіз.
Бірақ басты ереже, презентацияңызды қызықсыз күйге түсірмеу. Ал бұл резеңке таспадағы ысырма дегеніміз не? Бұл жерде сіз өтірік айтасыз, ақпаратты бұрмалайсыз. Сіз компания, деректер жоспары, өнімдер, бағалар, табыс деңгейі туралы мүлдем қате ақпарат беріп жатырсыз. Бұл қазірдің өзінде бұрмалау және өтірік. Сондықтан сіздің бастығыңыз презентацияның резеңке таспа сияқты екенін тағы бір рет еске салады. Сіз бұл таңғажайып QNET бизнесін көрсету үшін не істегіңіз келсе, соны жасай аласыз. Бірақ резеңке таспа үзілмейінше мұны жасамаңыз. Содан кейін сіз этика шегінен шықтыңыз. Жазылушыларға не боласыз. Сіз мақсатыңызға жетесіз. Сайып келгенде презентацияның тұжырымдамасы бұл ақпаратты адамға немесе әлеуетті тұтынушыға жеткізу және оны өнімді сатып алуға келісуге, тіркелуге және бастауға, сізбен, сіздің командаңызбен, ұйымыңызбен саяхаттауға көндіру. Презентация бұл сіз үшін туылмаған нәрсе. Мен де дүниеге келген жоқпын. Менің бүгінгі күнге дейінгі алғашқы презентациям. Менің ойымша, әлеуетті клиентті сендіргеннен гөрі ұятқа қалдырды. Қазір, әдетте, презентациядағы жайлылық деңгейіңіз сіздің істік нүктеңіз болып табылады. Өйткені сіз қайтадан қарым-қатынастасыз. Сіз рұқсат етілген нәрсенің шекарасын бұздыңыз. Олар сізді жақсы көреді. Олар сізге бәрібір достық немесе туыстық қарым-қатынас үшін ақша беруге дайын. Бірақ сіз әлі де QNET туралы қандай да бір презентация жасап жатырсыз және адам иә деп жауап береді. Сіз өзіңіздің ыстық аймағыңызбен жұмыс істегенде, өзіңізге деген сенімділік пайда болады. Бәрі жақсы. Және сіз шынымен де менің презентация жасай алатынымды сезесіз. Енді сіз жылы аймаққа ауысқанда, сіз суық аймаққа ауысасыз. Сіз қазір сізді танымайтын, сізге ұнамауы мүмкін, мүлдем бейтаныс адамдарға презентация жасап жатырсыз және сіз қолданатын жалғыз нәрсе бұл адамды иә деп айтуға сендіру үшін презентацияңыз QNET-тен керемет өнімді сатып алу үшін тіркеліп иә деп айтыңыз. Енді презентацияда резеңке таспаның белгілі бір параметрлері бар. Дәл қазір презентация алдында әр адамның өз жейдесі бар. Сіз кәсіпкерлік ұғымы, өзін-өзі жұмыспен қамту, өз бастық болу туралы айта аласыз. Сіз электрондық коммерцияның философиясы немесе тұжырымдамасы туралы айта аласыз. Бәрі жақсы. Кейбір адамдар тікелей сату, желілік маркетингпен, әлемдегі болашақ индустриямен айналысады. Сіз қанша адам жұмысынан айырылатыны және олар жұмыста болған кезде ешқашан ақша таба алмайтыны туралы кейбір деректерді көрсете аласыз. Дәстүрлі бизнес тым көп ақша жұмсайды. Бірақ бұл жерде сізде фантастикалық өнімді сатып алу және шексіз табыс әлеуетіне ие болу арқылы ақылға қонымды ақшамен өз бизнесіңізді құруға мүмкіндік беретін QNET бар. Сіз нөлден бастай аласыз. Әр презентацияда әркімнің өзіндік нұсқасы бар. Тағы да бұл әр топта, әр елде, әр мәдениетте, әр адамда әр түрлі болады. Содан кейін сізде әр презентацияның төрт негізгі қағидасы бар. Кез келген пішін мен өлшемде бұл төрт негізгі принципке байланысты. Біріншіден, бұл компания бәрі жақсы. Содан кейін бұл өнім туралы, содан кейін өте мақы жоспары және ең соңында болжамдар туралы. Дүние жүзіндегі барлық презентациялар осы төрт негізгі қағидаға негізделген. Қазір адамдар QNET компаниясын мүмкіндігінше ұсынып жатыр. Мен бастаған кезде бұл компания туралы айтарым өте аз болды. Өйткені ол небәрі бірнеше күндік еді. Бәрі жақсы. Бірақ бүгін сіз біздің бүкіл әлемде қаншалықты үлкен екеніміз туралы көп нәрсе айта аласыз. Бұл туралы ойлаңыз. QNET-тің 20 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істеп келе жатқаны жақсы нәрсе. Біздің әлем бойынша 20 миллионнан астам тұтынушымыз бар. Біздің планетада 40 қызметкеріміз бар. Аймақтық, штаб-пәтері, Гонконгта, Малайзиядағы өз мұнарымыз. Біздің дүние жүзіндегі әртүрлі ұйымдармен және жақында Африка футбол лигасының кубогымен, CF-пен қарым-қатынасымыз және әрине Манчестер Сити футбол клубымен тамаша қарым-қатынасымыз. Алдағы бірнеше жылда QNET әлемдік нарықтағы беделіміз бен адалдығымызды нығайту үшін әртүрлі ұйымдармен әртүрлі қарым-қатынас орнатады. Енді сіз компанияны басқаша көрсетесіз. Адамдар бәрі жақсы. Сізде интернетте ақпарат бар. Сізде біздің кім екенімізді көрсету үшін компания дайындаған бейнелер бар. Бізде әлі де осы физикалық жанасу мен тәжірибеге арналған каталогтар
санаттар бар. touch and Жарайды. experience. Онда All өнімдер right? туралы Then you сөйлесейік. talk about the Балалар, products. бүгінгі таңда көптеген Now, the products санаттардағы today, өнімдердің көптігі there are so сонша. many Бұл products жігіт in оларға so физикалық many түрде қол categories тигізу үшін that you will барлық not be өнімдерді able to өзіңізбен carry бірге all ала the алмайсыз. products for Немесе that сол guy to сияқты have a болашағы physical зор touch қыз and feel, физикалық or жанасуды that және prospect girl сезінуді to have a қалайды. physical touch Сондықтан and feel. So don't үрейленбеңіз. panic. Интернетте There's enough телефонға videos, жүктеп алып, all right, көрсетуге online, болатын which you бейнелер can download in your phone, жеткілікті. Мен show them. оларға барлық And өнімдерді remember, I'm көрсетудің not a үлкен big жақтаушысы емес supporter of екенімді showing есте them сақтаңыз. all the Мен өз products. I'm болашағымды a firm өзіне believer және that I біздің direct ұйымға my жақсы prospect сәйкес келетін towards the өнім product түріне line which is бағыттайтынына well suited сенімдімін. for him and our organization, менің all ойымша, right, which I бұл think will оған ең көп benefit пайда him әкеледі. or her the Және most. көптеген And ұйымдар most organizations Monkey Do will lean өнімдерінің towards a белгілі бір certain санатын product қалайды. category, Ұйымдағы monkey see, қайталау. monkey do, Жарайсыңдар. duplication Балалар, in the бүгінгі күні organization. интернетте All right, біз қандай guys? өнімдерді So бөлшек products саудада today сататынымыз online туралы has көптеген so ақпарат much бар. information Сонымен қатар about өнімнің what қалай жұмыс products we істейтінін retail, көрсететін the бейнелер videos тұтынушыға that немесе project how the перспективаға пайда product can әкелуі benefit мүмкін. the customer Сондықтан бұл or туралы prospect. алаңдамаудың So қажеті you don't have жоқ. to worry Бәрі about жақсы. that. Бірақ Right? But әлеуетті don't тұтынушыны осы overload өнімдердің барлығымен the шамадан prospect тыс жүктемеңіз. with all Үлкен the торапты алып products. келмеңіз. Don't Оны bring a сол жерге big қоймаңыз box және and бұл put хом there and say, пиур, this is бұл the home биодиск pure, және this is бұл the сағат деп biodisc, айтпаңыз. this is the Содан кейін watch. Then Трипсейвердің take 10 10 каталогын catalogs of алып, сол Tripsaver жерге and put қойып there and show көрсетіңіз. them. Бұл қажет There is no емес. need Бәрі for that. жақсы. All right? Бүгінгі Today, таңда technology технология is сіздің your partner. серіктесіңіз. All right? Ал And технология technology is the желілік greatest маркетинг partner кәсіпкері for a үшін network ең жақсы marketing серіктес болып табылады. entrepreneur. Сонда All сізде right? Then өтемақы you жоспары have бар. the Тағы compensation да plan. негізгі Again, өтемақы the жоспары. basic Бұл сіздің compensation plan әлеуетті is клиентке what көрсететін you show нәрсеңіз. to Бұл the негізгі prospect. жоспар. Basic. Жоғарылатуға қойылатын Don't jump талаптардың into егжей-тегжейіне details of және rank ол advancement тіркелгеннен кейін requirement әлеуетті and клиентке every single түсіндірілуі detail. мүмкін That can әрбір be жеке мәліметтерге explained to the тоқталмаңыз. prospect Сізге назар after he or аударудың she signs және up. әлеуетті That you don't have тұтынушыны to тым focus көп and ақпаратпен overwhelm шамадан the тыс prospect жүктеудің with too қажеті much жоқ. information. Негізгі You құрылымды just want to содан show сонда the қарай basic көрсету structure, жеткілікті. Және left, олар right, қалай how do they салынған, build, олар right? What өздерінің they табыс need to әлеуетінің understand қандай is what екенін is their түсіну керек. potential Содан income. кейін біз Then comes to презентацияның the final маған ең aspect, ұнайтын which is my соңғы favorite аспектісіне in a көшеміз. Бұл presentation, which болжамдар. is Дәл projections. осы Now, жерде this сіз is where әлеуетті you тұтынушыны are trying QNET to convince жұмыс the істеуден prospect түсетін to табыс believe әлеуетіне in сенуге the сендіруге income тырысасыз. potential, all right, of being a Және QNET бұл IR, all right? проекциямен And this үшін жігітті projection to немесе me қызды is ие my деп айтуға strongest мәжбүрлеудің tool ең of күшті құралы closing the болып guy or табылады. girl Мен for them to оларға say әртүрлі yes. And I сценарийлерді, show them ең жақсы various жағдайда, ең нашар scenarios, жағдайда, best case, олардың қай worst жерде case, екенін, where they are, толық емес, all right, what толық they емес could жұмыс do, күнімен part-time, не істей алатынын full-time, көрсетемін. all right, Оларға to табыс give them әлеуеті туралы clarity нақты on the түсінік беру potential үшін. Бірақ income резеңке that таспаны they can ұмытпаңыз. earn. But Егер remember the сіз rubber band. резеңке As таспадан long as you қалсаңыз, stay within the өтірік rubber band, айтпаңыз, no lying, no адастырмаңыз. misrepresentation, Хотя don't ақпарат give бермеңіз, wrong өйткені олар information, оны бірден because they can тексере check it алады. out Әлеуетті immediately. тұтынушымен Now, to байланысу reach a немесе оны prospect or сізбен кездесуге inviting a шақыру үшін prospect, бүгін there are қолдануға болатын multitude of көптеген methods әдістер that бар. you can use Менің today. сүйікті ісім My жеке favorite is сөйлесу. one-on-one. Мен жеке I сөйлесудің believe күшіне in the сенемін. power Мен бұл of перспективаға қуаныштымын. Right? Inviting the Бәрі. prospect. Өйткені сіз Location ие деп is жауап everything. берген жігітті Because you шақырып invite. жатырсыз. The guy Енді says сіз оған yes. Now you қайда gotta tell және him қай where уақытта and what екенін time. айтуыңыз керек. Now, Бұл жағдайда this көптеген has айнымалылар so бар. many Мұның variables. бәрі It сіздің depends on еліңізде what не is бар available екеніне, in your country, your мәдениетіңізге, culture, уақыт all тұрғысынан right, what is сізге не available қолжетімді екеніне for you байланысты. timing-wise. Сондықтан мен So үшін to me, жеке when I адамды invite the шақырған person кезде one-on-one, менде all бірнеше right, нұсқа I бар. have the Кофехана, various қонақ үй options, фойесі, coffee жол shop, бойындағы hotel дүңгіршек, lobby, all азиялық right, мәдениет, roadside оны stall, өзіңіз мүше Asian болып culture. табылатын клубыңызға Okay, you may want to шақырыңыз. invite him Сіз to оны your үй club where кеңсесіне you are a шақыра member. аласыз. You might Онда invite сіз him to үй a кеңсесін home office, басшыларыңызбен all right, және where you are running a бағыныштыларыңызбен home бірге office with басқарасыз. your leaders Бұл and бүгінгі күні downlines, әлемнің which is a көптеген very елдерінде common өте practice кең today таралған in most тәжірибе. countries around Олардың the үй world. кеңсесі All болғаны right, жақсы. that they have a home Әлеуетті office, the клиент prospect келіп, comes to the презентация жасайды, presentation, give ақпарат the береді. information. Енді бұл жер Now, шулы болмауы this керек. location Өтінемін, cannot be оны too клубқа noisy. апармаңыз, Please don't take алкоголь him to бар a жерге club. апармаңыз. Please don't take him Өйткені where мен there's алкогольге alcohol, because I сенбеймін don't және believe in алкоголь мен alcohol, and I бизнесті don't like to араластырғанды mix alcohol and ұнатпаймын. Бәрі business. жақсы. All right, Оны take him өзін to a жайлы сезінетін respectable
comfortable құрметті place жерге where апарыңыз. he will Сонда feel сіз comfortable, өзіңізді you жайлы will feel сезінесіз. comfortable. Бәрі жақсы. Alright? Сен оны And шақырасың. you are inviting Бірақ him. тұзаққа But түспеңіз. don't fall Сіз into the әлеуетті trap. Just тұтынушыны because you are шақырғаныңыз inviting a үшін, бұл prospect, оны түскі alright, асқа, doesn't кешкі mean that асқа, you invite him for десертке lunch, жарайды. dinner, Фрапучиноға dessert, жарайды. alright, Және сіздің frappuccinos, презентация alright, and шотыңыз your $100 bill құрайды for your дегенді білдірмейді. presentation is Ал 100 жігіт US. жоқ дейді. And the guy Желілік says no. маркетинг We
принципін есте сақтаңыз. Қайталанбайтын ештеңе жасамаңыз. Мұның бәрі қайталау туралы. Сондықтан бүгінге дейін мен әлеуетті тұтынушыны шақырған кезде мен оған ең көп ұсынатын нәрсе бір шыны кофе, бәрі жақсы, жарайды. Мен барып бір шыны кофе оған әкелем, жарайды. Қазір менде түскі ас кезінде презентация жоқ. Мен кешкі ас кезінде презентация жасамаймын. Өйткені әлеуетті клиент олардан тегін тамақ алуға келеді деп күтеді. Солай емес пе? Мақсат дұрыс емес. Сіздің шығындарыңыз өсіп жатыр. Оны қайталау мүмкін емес. Содан кейін ұйымыңыз тығырыққа тіреледі. Сондықтан не істесеңіз де оны қайталауға болатынын есте сақтаңыз. Бәрі жақсы. Ақшам болмаған кезде мен әлеуетті клиенттерді 5 жұлдызды қонақүйлерге шақыратынмын. Отыратынмын және кофе ішпейтінмін. Тек өз қалпымды сақтау үшін вестибюльде презентация жасайтынмын. Бәрі жақсы. Мұның бәрі директіміне байланысты және мен білемін. Сіз бастаған кезде бүгінгі бізде бар қаржылық ресурстар таусылып қалуы мүмкін. Бүгін мен әлеуетті клиенттерді әлемнің кез келген жеріне ең қымбат кешкі асқа апара аламын. Бірақ оны қайталау мүмкін емес. Ал егер оны қайталау мүмкін болмаса, оны жасамаңыз. Сонда сіздің ұйымыңыз зардап шегеді. Сондықтан сіздің ойыңызда жүйе құрыңыз. Сіздің табалдырығыңыз қандай? Алдымен кофе, содан кейін кофе. Кофе емес, пончик, сэндвич және пирог. Өйткені Starbucks арзан емес. Түсіндің бе? Сондықтан сіз өзіңіздің болашағыңызбен кездескенде сіз оны орнатасыз. Үрейленбеңіз. Сізге массаж жасаудың қажеті жоқ. Және сіздің болашағыңызда оның жазылуын қалағаныңыз үшін сорып алудың қажеті жоқ. Өйткені бұл үмітсіздік бәрі жақсы. Енді алғашқы бірнеше презентациядан кейін сіздің жоғары ағыныңыз сізге қолдау көрсетеді. Бұл сіздің бірлескен презентацияңыз және сіз қалай өтініш бересіз. Сондықтан үйренбеңіз. Бәрі жақсы. Сіздің бастықтарыңыз сізді сыртқа шығарып сыйлық деп айтып жүрмейді. Өз презентацияңызды жасаңыз. Жоқ, бәрі жақсы. Ең басында келіп қолдау көрсету әрқашан жақсы идея. Өйткені тәжірибе керемет нәтиже береді. Бұл өте қарапайым және сіздің алғашқы бірнеше презентацияңызда сізге қолдау көрсететін тамаша көмекшіңіз бар. Сондықтан киіну үшін не қажет? Оны асыра алмаңыз және оны бағаламаңыз. Бәрі жақсы. Ереже өте қарапайым. Ақыл ойды қолданыңыз. Азияда костюм мен галстук киіп, кафеде отырып ақылға қонымды емес. Бірақ шорт киюге болмайды, футболка киюге болмайды. Бәрі жақсы. Тек ақыл ойыңызды пайдаланыңыз. Егер сіз 5 жұлдызды қонақүйде бір жігітпен кездесіп жатсаңыз, куртка киіңіз, галстук тағып қалғың келмеуі мүмкін. Мәдениет өзгеруде. Ол күндері адамдар галстук таққан адамдарға сенбейді. Бірақ сіз футболка мен джинсы киіп, супер 5 жұлдызды қонақүйге шықпайсыз. Бәрі жақсы. Сіз өзіңіздің кәсіби деңгейіңізді сақтауыңыз керек. Бірақ сонымен бірге ақыл ойыңызды пайдалануыңыз керек. Менің қарапайым ережем ұзын жеңді көйлек, жаға және хакки шалбар мінсіз болу керек. Егер сіз жолақты одан да жоғары көтеру үшін күртеңізді кигіңіз келсе, келіңіз. Ал енді ағаң мен арықтың жанындағы жол бойындағы дәмханада кездескің келсе, балалар, костюміңді кимең, жақсы ма? Көрерменде сен ұрады. Түсін, әлеуетті клиент өзін жайсыз сезінетіндей киімде және әлеуетті клиент сені сыйламайтындықтан босаңсымады. Сондықтан тепе-теңдікті сақта. Әлем өзгеруде. Менің алтын ережем ақылға қонымды болу. Енді сіздің жетекшіңіз сізге презентацияда көмектесіп жатса, әлеуетті клиент келгенде ол сіздің қасыңызда болмау керек. Сіздің жетекшіңіз басқа жерде болу керек. Өйткені сіздің жетекшіңіздің нұсқауы өте маңызды. Есіңізде болсын, әлеуетті клиент сізді біледі. Бірақ сіздің жетекшіңізді білмейді. Егер сіз өзіңіздің жетекшіңізді презентацияны аяқтауға тырыссаңыз, егер сіз оны презентацияның жоспар құру және проекциялау сияқты бөлігін орындауға тырыссаңыз, онда жетекшіңізге дұрыс есеп беріңіз. Әлеуетті клиент жайласыз, жағдайды реттегенде сіз жетекшіңізге қоңырау шаласыз. Онымен құрметпен сөйлесіңіз. Сіздің жетекшіңіз мейрамханаға немесе қонақүйдің фойесіне келгенде сіз тұрып, оның қолын қысып, құрмет көрсетесіз. Өйткені бұл өзін-өзі тәрбиелеу. Енді сіздің болашағыңызға тұрудың қажеті жоқ. Ол сіздің кімге жүгінетініңізді білмейді. Оған бәрібір. Бірақ ол мұның бәрін бақылап отырады. Және сіздің тәрбиелік мінез-құлқыңыз презентацияны тиімді өткізуге көмектеседі. Енді айтыңызшы, презентация қанша уақытқа созылуы керек? Мен білмеймін. Мен өз презентациямды 12 минутта жасаймын. Жарайды. Мен сұрақтар қоя бастағанға дейін. Жарайды. Презентациядағы мақсатыңыз қандай? Сіздің мақсатыңыз сөйлеуді аяқтау. Сіздің бүгінгі мақсатыңыз презентацияны сол жерде аяқтау. Ол өзінің несие картасымен тіркеле алады. Сізде электронды карталар бар. Бірақ презентацияны аяқтауға тырысыңыз. Темір қызып тұрғанда соғыңыз. Міне, сізге не істеу керек? Мүмкіндігінше жоғары басшылықтың қолдауымен әлеуетті тұтынушыңызды дереу жабуыңыз керек. Енді өзіңізді таныстырып,
сұрақтарға жауап беріңіз. Әдетте, сіз QNET-ті ұсынған кезде, сіздің болашағыңыз тыңдайды. Оны қызықтырады. Өйткені оған ақша табуы мүмкін. Егер оның QNET туралы алдын ала пікірі болмаса, Google-да бірдеңе оқыңыз, интернетте бірдеңе оқыңыз, және олар сыпайы болу үшін сізге теріс қарайды. Бәрі жақсы. Енді оларды сұрақтар қоюға шақырыңыз. Қазір сұрақтардың екі түрі бар. Ақылды сұрақтар және ақымақ сұрақтар. Енді мен ақымақ сұрақтарға жауап бермеймін. Егер жігіт мен интернеттен оқимын десе, онда сен заңнан тыссың. Мен жауап беремін. Бәрі жақсы, бізде барлық жауаптар бар. Ал енді біздің заңдылығымыз туралы айтатын ақпараттар заңсыз ба, жоқ па? Оларға фактілерді айтып беріңіз. Біз мұнда 20-шы жылдан астам уақыт болды. Солай емес пе? Бұл саладағы ең жылдам дамып келе жатқан желілік маркетингтік компания балалар. Біз миллиардтаған долларлық империя құрдық. Бәрі жақсы. Бізде кеңселер, серіктестіктер және басқалары бар. Сен қолыңнан келгеннің бәрін істеп жатырсың. Бірақ егер әлеуетті клиенттің заңдылық туралы алдын ала пікірі болса, дауласпаңыз, немесе төбелеспеңіз. Жай ғана ақпарат беріңіз. Солай болды. Ақпарат беріңіз. Сайт келгенде сіз біреуді шешім қабылдауға мәжбүрлей алмайсыз. Олар өздері шешім қабылдайды. Men дату Шри Виджаядан үйренген алтын ереже. Бірақ сіз жұмысты аяқтауды талап ете аласыз, және сізде жоғары басшылықтың қолдауы бар екенін, немесе тәжірибелі жүргізуші екеніңізді және өнер көрсететініңізді есте сақтай аласыз. Енді уақытты босқа өткізбеңіз. Әлеуетті клиентке адаммен сөйлесуге, оның күнбайы туралы барлық сұрақтарына жауап беруге 10 сағатыңыз бар екенін көрсетіңіз. Бәрі жақсы. Мен оның ақылға қонымды екенін көрген сәтте, сіз сұрақтардың саны ақымақтығын жететінін түсінесіз. Бәрі жақсы. Қараңызшы, сіз дәл қазір біздің бизнеске дайын емессіз деп ойлаймын. Маған қосылғаныңыз үшін рахмет. Мен сізге тағы бір рет хабарласамын. Ол алсай. Жоқ. Отыр. Менің тағы бірнеше сұрақтар бар. Енді сен оларға қоясың. Ақымақ сұрақтарға жауап беруге уақыт жоғалтпа. Ақылды сұрақтарға жауап бер. Егер ол жігіт сұраса, мен ағамды қайда қоямын деп сұрай аламын ба? Мен шетелге біреуді жалдай аламын ба? Бұл қандай өнім? Мен үш өнімнен артық сатып аламын ба? Бәрі жақсы. Мен 5 азық-түлік пакетін сатып аламын ба? Мен 7 азық-түлік пакетін сатып аламын ба? Әлде біреуден бастауым керек пе? Бұл қазірдің өзінде ақылға қонымды сұрақтар. Сонда сен уақытыңды босқа өткізесің. Бірақ әдетте мен әлеуетті клиенттермен сөйлесуге 45 минуттан немесе 1 сағаттан артық уақыт жұмсамаймын. Неге? Себебі уақыт. Бұл ақша, ал менің алдымда әлі көптеген презентациялар бар. Осылайша сіз көптеген презентациялармен айналысуыңыз керек. Менің алтын ережем қандай? 30 күн ішінде сіз дәйекті түрде жасауыңыз керек презентациялардың ең аз саны 15. Солай емес пе? Үшінші ереже. Егер сіз айна 15-тен аз презентация жасасаңыз, толық емес, немесе толық емес, жұмыс күні маңызды емес болса, онда сіз бұл сапаға мән бермейсіз. Содан кейін сіз мақсатқа қайта оралуыңыз керек. Арманыңызға қайта оралуыңыз керек. Және өзіңізден қаншалықты байсалды екеніңізді сұрауыңыз керек. Сондықтан мен үшін жеке презентация өте тиімді. Өйткені сіз бір адамға назар аудара аласыз. Жақсы, есіңде болсын. Бұл туралы. Егер презентация кезінде жігіт телефонмен сөйлесе, кладет түтікке және дайындады, оқыды дайындады, және танытады, сыйламаушылық білдіргені саған. Присный сол сен представляешь көпбейінді компания, миллиард долларлық компания, сіз кәсіпкерсіз, және сіз бос отырудың қажеті жоқ. Ешкімнің менсінбеуіне және менсінбеуіне шыдаудың қажеті жоқ. Сондықтан, егер ол түрмеге көңіл бөлуге емес болса, Тасан орнынан тұрып, оның қолын қысып, тыңда, мұны басқа күнге ауыстырайық, дейді. Сен бос емес сияқтысың, мен басқа кездесуге асығуым керек. Бәрі жақсы. Жоқ. Мен жарықты өшінем. Жоқ. Ешқандай проблема жоқ. Бәрі жақсы. Мен саған келесі аптада хабарласам. Қағазды, қаламды алып, кет. Өзіңді қолыңда ұста. Енді желілік маркетингте басты нәрсе. Бұл позиция екені анық. Мұның бәрі сіздің сенімділігіңізге, сеніміңізге байланысты. Алғашқы күндері 5 жұлдызды қонақ үйге тоқтағаным әлі есімде. Мен осы қонақ үйдің иесімін. Ол мен қонақ үйге бірінші рет баруым болуы мүмкін. Мен лайықты түрдегі барлығына сәлем берер едім. Және бәрі абдырап, бұл жігіт кім деп таңқалар едім. Бірақ қонақ үй қызметкерлері не істеп жатыр? Олар қол бұлғап жауап береді. Олар сенің бар екеніңді мойындайды. Олар сені ешқашан назардан тыс қалдырмайды. Қонақ үйде мұндай қызмет бар. Мен қонақ үйге кіремін, отырамын. Әлеуетті клиент отыр. Даяшы кел, тақтайшадағы есімді оқиды. Мұны дұрыс есте сақта. Егер сіз қонақ үйде 100 рет болмасаңыз, даяшыға ешкім хабарласпайды. Солай ма? Сондықтан мен белгіде Сараның атын көрсем. Сара, қайырлы күн деймін. Мен қант пен сүт қосылған кофе ішемін. Ал әлеуетті клиент бірден оның есімі Сара екенін, қайдан білгенін сұрайды. Оның қонақ үйге қалай кіретінін қарашы. Ол қонақ үйдің иесі сияқты. Енді сіздің қалпыңызды ерекше көрсету үшін не істесеңіз де, ол өте маңызды. Бәрі жақсы. Сіздердің барлығыңызда бірінші күні Феррари бола бермейді. Сондықтан уайымдама. Суретке түсу жақсы, қабылдау жақсы.
Бұл табысқа жеткенше кейіп танытпау сияқты. Бірақ өзіне деген сенімділік өте маңызды. Сондықтан кез келген презентацияға өзіңізге толық сенімділікпен келіңіз, сонда ол әлеуетті клиенттің назарын аударады. Дұрыс, бұл өте маңызды. Енді сізде топтық презентациялар бар, онда қонақ үйде 1000 адам, қонақ үйде 500 адам болуы қалыпты жағдай, және бұл жақсы. Менің ойымша, жеке презентация мен топтық презентация арасындағы тамаша тепе-теңдік керемет. Топтық презентация дегеніміз не? Сіздің командаңыз, сіздің тобыңыз аптасына бір рет, 2 аптада бір рет, айына бір рет ауқымды мега презентация жасайды. Бұл қазір өте маңызды. Өйткені сіз өзіңіздің болашағыңызды сол жерге әкелгенде, бұл жағын вау, бұл керемет. Олар көпшілікті көреді, және олардың сенімділігі артады. Енді тауықтар мен сиырлар сияқты әлеуетті тұтынушыларыңызды тікелей фирмаға жібермеңіз. Сіз қосыласыз, болашағыңызды әкелесіз, оны таныстыруыңыз керек адамдармен таныстырасыз. Сіз өзіңіздің болашағыңыздың қасында орныққа отырасыз. Кітап шығарасыз және презентация кезінде жазбалар жасайсыз. Бәрі жақсы. Сіз мұны 3000 рет қайталадыңыз. Бәрі жақсы. Бірақ сіз мұны істейсіз. Ал егер сіздің болашағыңыз ұйықтап қалса, оны шынтағыңызбен итеріңіз. Жақсы, ой, солай емес пе? Содан кейін жазбалар жасаңыз. Итеріңіз. Тағы бір рет итеріңіз. Тағы бір рет итеріңіз. Бұл не үшін қажет болса да, сіз жігіттің сөйлесуге назар аударып, шертуін алғыңыз келек. Топтық презентациядан кейін әлеуетті клиентіңізді шақырыңыз. Өзіңіздің жоғары деңгейіңізді көрсетіңіз. Топ мүшелеріңізді таныстырыңыз. Сонда ол осы энергияны немесе қауымдастықпен толқудың күшін сезінеді. Және әдетте ол жұлдыз бәрібір өнер көрсетеді. Және соңында сіз оған келесіз. Үйдегі кездесулерді өткізу мүмкіндігі. Мен оны жақсы көремін. Бәрі жақсы. Менің ойымша, үйдегі кездесулер өте тиімді. Сіз 2-3 әлеуетті клиентті шақырасыз. Енді 30 әлеуетті клиентті үйіңізге шақырмаңыз. Өйткені бір жағымсыз адам болуы мүмкін. Ол үйдегі кездесудің бүкіл тәжірибесін бұзуы мүмкін. Егер сіз үйде 4-5 адаммен кездесіп жатсаңыз, не істеуіңіз керек? Енді бирани макаронына қызмет етпей, кофе, шай, торттар, жеңіл тағамдар ұсыныңыз. Оларды тамақпен алаңдатпаңыз. Өйткені олар тамақ ішуге келген. Олар QNET деп аталатын тамаша мүмкіндікті көруге келді. Ең бастысы, үй жиналысында сізде құралды, ақ-тақта және барлығы дайын болуы керек. Сіздің отбасыңыз сізді қолдауы керек. Бірақ сізді алаңдатпау керек. Әйелі, күйеуі, балалары, қайын енесі, бәрі қазір жұмыс уақыты екенін түсіну керек. Олар отыр. Сіз айтып отырған барлық нәрсеге, тіпті балаларыңызға да басын соғуды үйрене алады. Мен бұл бас изеу дағдысын дата шыремаған есікті жауып жатқанда үйрендім. Ол маған есікті жапқан сайын, ол маған қарап, Патман, есіңде ме? Деді. Иә, жай ғана үлкен көздерімен күліп, басыңды изе. Бұл сіздің жоғары ағымыңыздың айтқанын растау және растау маңызды. Ал іс-әрекетпен, қоршаған ортамен, презентациямен, біліммен растау бәрі маңызды. Сондықтан қазір сізде жеке кездесулер бар. Сіздің тобыңыз ұйымдастырған қонақ үй бөлмесіндегі ауқымды кездесулерді біздерде ұйымдастырды. Содан кейін сізде үйде кездесулер. Өте тиімді бетпе-бет кездесулер болады. Сізде отбасылық қолдау, сондай ақ байланыс желісі арқылы қолдау бар. Бәрі жақсы. Мұны кешкі асқа емес, түстен кейінгі шайға немесе басқа нәрсеге айналдырмаңыз. Сондықтан тамақ алаңдатпау керек. Заманауи технологияның арқасында презентацияларды кез келген жерде, кез келген уақытта, ұялы телефоныңызда, iPad құрылғыңызда, жұмыс үстеліңізде, кез келген жерде сондай ақ қарамағындағылар әлі де қатыса алады. Zoom жиналыстарында өткізуге болады. Бәрі жақсы. Онлайн презентация ережелері кез келген басқа презентациямен бірдей, жалғыз айырмашылық. Сіз экранда тұрған платформада, бірақ әлі де киінуге күш саласыз. Үйіңізде жақсырақ киінсеңізде, кітап сөресі немесе басқа нәрсе бар орынды таңдаңыз. Енді презентация кезінде алға артқа жүрмеңіз. Жуынатын бөлмеге, ас үйге барыңыз, бірдеңе жеп қойыңыз. Айтпақшы, QNET бұл керемет компания. Және Еуропа бұл керемет компания. Жоқ, назар аударыңыз. Сіз әлі де бизнеспен айналысасыз. Сондықтан, егер сіз өз бизнесіңізді онлайн режимінде жүргізгіңіз келсе, және бұл болашақ презентация, тренинг болса, үйіңізде осы бизнеске деген көзқарасыңыздың маңыздылығын көрсететін аймақ ұйымдастырыңыз. Және сіздің байланыс желілеріңіз Zoom қоңырауына немесе Skype, FaceTime'ге жағылу кезінде қолдау ретінде оңай қосыла алады. Ережелер бірдей.
Тек Same жоғары rule, басшыларды тәрбиелеу edification үшін of the енді мен upline. Now, I технологияның believe болашақ technology екеніне is the сенемін. future. Менің I ойымша, believe that бүгінгі today, күні doing a Zoom-да presentation on Zoom, кез doing келген a бейне presentation платформада on any презентация video жасау platform жеке топтық is as кездесулер мен үй effective or жиналыстарына even қарағанда more тиімді effective немесе than тіпті one-on-one тиімдірек. group Бәрі meetings жақсы and home және meetings. заманауи Right? технологияны And the пайдаланудың beauty of сұлулығы using мынада. technology Осы today презентация is through this тұжырымдамасының concept of арқасында сіз presentation, технологияны you get to пайдалана reach отырып, any әлемнің кез prospect келген жеріндегі anywhere кез in келген the әлеуетті world тұтынушымен using байланыса technology. аласыз. Бүгінгі So күні today, презентация 5-ші негізгі блок болып basic табылады. building block Ол number сіз 5 түсінуіңіз керек is ең маңызды fundamentally блок болып the most табылады. important Бәрі block жақсы. Резеңке that you need to таспаның не understand. екенін түсініп алыңыз. Right? Презентацияңызда Understand the rubber белгіленген band. параметрлер Keep шегінде your сақтаңыз. presentation Бұл резеңке within таспаның the жыртылуына parameters. жол бермеңіз. Don't Егер let this сіз rubber бұл band резеңке break. таспаның If you жыртылуына let this жол rubber берсеңіз, band break, онда then сіздің there's a ұйымыңыз problem қиындыққа with тап your болады. Бұл organization. өтірік That means there айтатын are және people бәрін lying, жалған түрде көрсететін misrepresenting. адамдар бар Right? дегенді But білдіреді. as long Бірақ as you сіз stay in the резеңке rubber таспада band, болғанша, any way of сіздің мәдениетіңізге, presentation, сіз based on your қолданатын модальділікке culture, негізделген the презентацияның modality кез you're келген using, тәсілі, whether it's мейлі ол one-on-one, бір-бірден whether it's a болсын, group, мейлі ол home топтық meeting, үй жиналысында or болсын, online мейлі онлайн presentation. презентацияда The болсын. rubber band Резеңке theory is the таспалар most теориясы beautiful ең theory. әдемі Now, теория. Енді information is ақпарат, адам, provided электрондық so that коммерцияның, person understands желілік the маркетингтің, beauty of неттің e-commerce, барлық network сұлулығын marketing, түсінетін етіп берілген, QNET, және right? сіз And you өзіңіздің need to түпкі be able мақсатыңыз to не understand екенін what is your түсінуіңіз керек. ultimate goal. Сіздің Your презентацияңыздың ultimate түпкі goal of a мақсаты адамға presentation иә деп is to жауап close беру the person. және For the ақпаратты person қалай to say жобалауыңыз, yes. сондай And ақыл the way адамның you дұрыс ақша project таба the алатынының information, проекциялық with the way әлеуетін you қалай show the көрсететініңіз. projection Өйткені ол тек potential өнімді of what қалайтынын that есте person can сақтаңыз. earn. Еш қиындықсыз Right? қол Because алысу. remember, Ол he өнімді may сатып only want the алды. product, no Бірақ ол problem. Shake қалаған hands, they емес. bought the product. Сіздің But the әлеуетті majority of your тұтынушыларыңыздың prospect, көпшілігі, the vast сіздің әлеуетті majority of your тұтынушыларыңыздың басым prospects көпшілігі, are coming into әлеуетті our клиенттер business біздің to бизнеске start their кәсіпкер journey ретінде as an саяхатын entrepreneur, бастау үшін to келеді. start their Олардың journey to армандарын focus on жүзеге асыру making үшін money, ақша so their табуға назар dreams become a аударады. reality. Сізде барлық қажетті Have ақпарат all бар, the бірақ information, тым көп but емес. don't have too much information. Өйткені Right? презентация Because презентацияның presentation дұрыс requires көлемін the талап right етеді. amount of Жоғары presentation. басшылықтың Get көмегіне support from жүгініңіз, your бірақ upline. жоғары Right? басшылыққа But don't тәуелді be болмаңыз. dependent Мұны on your мүмкіндігінше upline. You тезірек have жасау to, керек. as soon as Келесі possible, 5, after 5, 10, 15 презентациядан 15 кейін max оны өзіңіз presentations, жасай you should алуыңыз be able керек. to do it Бұл on your own. қайталаудың мақсаты. That's the Ал purpose of QNET duplication. презентациясы And the бұл QNET қарым-қатынас presentation is the жасаудың ең оңай simplest презентациясы. presentation to Жоспар құру communicate оңай. the complex, Сандар мен easy. бөлшектерге All right, the тоқталайық. numbers, Бізде the ең details. қарапайым We have өтемақы the жоспары бар. simplest Бірақ сонымен compensation бірге plan, бүкіл but желілік маркетинг highest пен paying тікелей сату compensation индустриясында plan in the ең whole жоғары industry жалақы of алатын network жоспар бар. marketing and Бұдан direct кейін selling. алтын Then ереже бар. comes the Бәрі golden жақсы. rule. Егер All right? сіз If you сапарыңызды plan to байыппен take your қабылдауды journey жоспарласаңыз, seriously, if you are қаржылық looking at еркіндікке шындап financial freedom қарасаңыз, бұл seriously, оңай. then Айына simple. кемінде 15 15 презентация келісуге presentations жатпайды. a month. Сіз көп Non-negotiable. нәрсені Minimum. істегіңіз You want to келеді, do more, ешқандай no проблема problem. жоқ. But Бірақ сіз consistently, үнемі айына you should be 15 focused презентацияға on назар 15 аударуыңыз керек. presentations a month. Алтыншы, негізгі блокқа қош келдіңіз. Бастаған ісіңізді соңына дейін жеткізіңіз. Бірақ мен сізге соңына дейін жеткізу терминін неліктен ойлап тапқанымды түсіндіріп берейін. Өйткені бұл менің гольф деп аталатын бүгінгі таңдағы сүйікті орындарымның біріне ұқсайды. Енді ойланыңыз, сіз бұл адамға презентация жасадыңыз. Қазір, әдетте, тұсаукесер сәтінде сіздің мақсатыңыз оған иә деп жауап беру. Және менің ойымша, бұл эволюцияға байланысты тенденция, QNET сияқты желілік маркетингте тікелей сату индустриясының дамуына байланысты. Бізді қабылдайтын адамдардың саны әлдеқайда көп. Біздің табыс көрсеткіштеріміз дүние жүзінде өсіп келеді. Өйткені бүгінде әлем кәсіпкерліктің ең жақсы түрі, немесе қарапайым еркек пен қарапайым әйелге қол жетімді кәсіпкерліктің жалғыз түрі екенін түсінеді. Ерекше арманы бар желілік маркетинг. Болашақта аман қалатын жалғыз желілік маркетингтік компаниялар бұл біз сияқты 100% электрондық коммерциямен айналысатын желілік маркетингтік компаниялар. Бәрі жақсы. Алайда, егер сіз презентацияда
адамды немесе әлеуетті клиентті бірден жаба алмасаңыз, және әлеуетті клиент маған біраз уақыт керек екенін айтса, бұл туралы ойланыңыз. Бәрі жақсы. Мен сізге бір 2 күннен кейін хабарласамын. Енді бұл әлеуетті тұтынушы мәлімдемелерінің көптеген мағыналары болуы мүмкін. Біріншіден, олар өте мәдени және сыпайы түрде жоқ деп жауап береді. Мен сізге бірнеше күннен кейін қайта қоңырау шаламын. Содан кейін олар сізге ешқашан қайта қоңырау шалмайды. Бәрі жақсы. Енді менің сізге бірінші ұсынысым, анамның маған берген ең маңызды сабағы. Анам маған осы уақытқа дейін бағалайтын ең құнды сабақтардың бірін берді. Ең нашар сценарий бойынша өмір сүру жақсы. Ең нашар сценарийді түсініп алыңыз. Содан кейін оған дейінгі барлық нәрсе керемет болады. Сонымен, презентациядан кейінгі ең нашар сценарий қандай? Адам жоқ дейді. Мұны біз бас тарту деп атаймыз. Солай емес пе? Бұл презентацияның ең нашар сценарийі. Сондықтан, мұны мүмкіндік ретінде қабылдаңыз. Көп уайымдамаңыз. Олар иә немесе жоқ. Иә немесе жоқ десе де, бәрі жақсы. Кеше түнде ұйықтай алмаймын. Бұл сіз үшін орта мектеп емтихандар емес. Есіңізде болсын. Ол жалғыз үміткер емес. Сізде 150 есім бар, және ай сайын 15 есімді қосасыз. Бұл сіздің әлеуетті тұтынушыларыңыздың саны шексіз екенін білдіреді. Сондықтан қобалжудың қажеті жоқ. Мен көптеген бағыныштыларының презентациядан кейін маған қоңырау шалып, WhatsApp-қа жазып, мессенджерлерге жазып жатқанын көремін. Бастық, мен білмеймін. Жауап жоқ болады деп ойлаймын. Бұл теріс жауап болады деп ойлаймын. Сіздің теріс энергияңыздың өзі теріс жоқ болдыруы мүмкін. Сізге бар болғаны оның иә деп жауап беретініне және жоқ десе. Таң қалатынына он сенім жүйесі болуы керек. Өйткені планетадағы қандай ақымақ желілік маркетингтің ең үлкен мүмкіндігінен бас тартады. Бәрі жақсы. Бұл электрондық коммерцияның кәсіпкерлік философиясы. Бұл болашақ. Бұл бүкіл саладағы ең көп төленетін комиссиялар. Бұл ең үлкен компания және ең үлкен негізін қалаушылар. Дато Шри Виджай мен Бисмарк Жапониядан. Дегенмен әлі де жоқ дейтіндер бар. Сондықтан менің философиям презентациядан кейін оны соңына дейін жеткізу. Бұл гольф сияқты. Енді сіз гольфқа қарасаңыз, менің кәсіпқой екенімді түсінесіз. Бәріңіз білетіндей, немесе білмеуіңіз мүмкін. Мен Тайгер Вудсты гольфта жаттықтырдым. Бірақ оның жеке өмірінде емес, тек гольфта. Сіз гольф клубын ұстап тұрсыз. Ал доп. Сол жерде және оны тиістеп аталатын ағаштың немесе пластиктің кішкене бөлігі ұстап тұр. Мен дәл қазір барлығыңызды жаттықтырып жатырмын. Ал гольфтағы әткеншек, бұл артқа қарай жүру. Бәрі жақсы. Бұл арман. Міндеттеме, атаусыз, армансыз, шақыру, барлау. Содан кейін сіз төмен түсесіз. Төменге түскенде гольф добымен байланысыңыз презентация болып табылады. Бәрі жақсы және гольфтағы ең маңызды ереже. Клубтың дәл сол жерге жететініне көз жеткізу. Ал төмен түскенде оны орындап, допты соғып, әрі қарай жүре беру. Бәрі жақсы. Сен менің қалпымды көрдің. Мен жолбарыстың етігін киіп жүрмін. Бәрі жақсы. Ол гуру. Бәрі жақсы. Менің жеке өмірімде емес. Гольф. Маған бір ескерту жасауға рұқсат етіңіз. Бәрі жақсы. Төменгі жол. Желілік маркетингте де солай болады. Солай емес пе? Егер сіз допты тоқтасаңыз, доп бірнеше дюймге ұшып кетеді. Бәрі жақсы. Бірақ егер сіз ары қарай жүрсеңіз, доп 300 метрге ұшады. Балалар, бәрі жақсы. Және бұл философияны соңына дейін түсінудің мақсаты. Презентация болып табылатын байланыс толық емес. Егер ол бірден иә деп айтпаса, бұл өте оңай. Құттықтаймын. Тіркелу керек. Егер ол жоқ десе, мен бұл Starbucks бизнесін жек көремін. Үстелді алып, оны аударып тастаймын. Сені физикалық түрде алып тастаймын деп қорқытамын. Және желілік маркетингті жек көремін деп айқайлаймын. Біреу келіседі. Ал біреу келіспейді. Сонда не болды? Бізді бір жерде біреу күтіп тұр. Бәрі жақсы. Бәрі дато CEO ойлағандай болды. Бәрі жақсы, бірақ ең қиыны. Бұл туралы ойлануға рұқсат етіңіз дегендер. Жарайды, немесе сізге қайта оралуға рұқсат етіңіз. Өйткені бұл иә немесе жоқ емес. Бәрі жақсы. Енді осы перспективаны жүзеге асыру сіздің жауапкершілігіңізде. Ол әлі тіркелген жоқ. Ол әлі де болашағы зор. Сіз презентация жасадыңыз, өтініш бердіңіз және жасалған барлық нәрсені қолдадыңыз. Әдемі. Енді иелердің жауапкершілігі сізде және сіз оны соңына дейін жеткізуіңіз керек. Оны дұрыс орындаудың бірінші ережесі одан қорықпау. Нәтижеден қорықпа. Ештеңеден қорықпа.
Ең нашар Don't жағдайда fear anything. сізден бас тарту күтіп Understand тұрғанын what's the worst case түсініңіз. scenario, Мұны which is a әдеттегідей rejection. қабылдаңыз. Маған Embrace бәрібір, it. бұл маған I ұнайды. don't Бәрі care, I жақсы. love it. Ал қалғаны Alright, не and the болса да, rest, сіздің whatever саяхатыңыздың happens is just the сұлулығы. beauty Бәрі of your жақсы. journey. Бірінші Alright? ереже мынау. So, Одан first қорықпа. rule Оны is берілген that don't нәрсе fear ретінде it. қабылдаңыз. Embrace Маған it. бәрібір, I бұл маған don't ұнайды. care. Екінші I ереже. love it. Мұны Number two, 24-48 do it сағат within ішінде жасау. 24 to Басында 48 шамамен hours. 48 Like сағат 48 in болды. the Бәрі beginning. жақсы. Оны Alright? аяқтауға Follow through must be 24-48 сағат 24 кету hours. керек. Егер Any осылай жалғаса longer, берсе, онда that бұл prospect has перспектива been әлемге sucked қайта back оралады. into the world. Сенбейтіндер әлемі, Alright? The world of QNET-тің барлық non-believers, күшін the world of түсінбейтін people адамдар who әлемі. don't Олар understand the бұл дүниеге power тартылады. of Және сіз QNET, оларды alright? They're going to енді be ешқашан sucked ала into that алмайсыз. world, Енді and you will айтыңызшы, never get бұл them істі again. қалай Now, аяқтайсыз? how do you follow WhatsApp through? WhatsApp хабарламасы, message, жеке қоңырау, personal бәрі call, жақсы. Енді alright? сен бір адамға Now, when қоңырау you call шалсаң, the person ол and the маған person қызық says, емес "I'm екенін not айтады. interested." Бәрі жақсы. Alright? Үрейленбе, Don't panic. неге екенін Don't say, айтпа. "Why?" Әсіресе, егер ол әлеуетті жазылушы болса, Especially бір қадамды if he орындап, is a алғашқы potential чегін sign алуға up to болады. Мен complete мұның one қаншалықты step ауыратынын to earn your білемін. first Солай емес check. пе? I know Бірақ how painful үрейленбеңіз. that is, Өз right? қалпыңызды But don't panic. жоғалтпаңыз. Don't lose Желілік posture. маркетинг. Network Бұл ең marketing алдымен is сіздің all about қалпыңыз. your Бәрі жақсы. posture. О, мен Alright? мұны сенен Oh, I'm естігенде shocked шошып to hear you кеттім. say Мен that. өткен I күні thought we had сіздерге a өз great бизнесімді meeting the other таныстырған day кезде when I бізде керемет presented the кездесу business болды to деп you. ойладым. Yes, but Мен can I сенің неге understand мұндай why? қорытындыға келіп, Alright, жоқ you деп came to this жауап conclusion. бергенімді түсіне аламын ба? Alright, Сен of saying түсінесің no. бе? Түсін. Do you Бұл understand? мен үшін See, жай to ғана me, зерттеу. it's Бұл a адамның study. мінез құлқын It's a зерттеу. study of Мұның human бәрі behavior. статистикаға It's all қатысты. about Енді мен statistics. не істесем Now, де whatever I do, I ән dance, айтамын. I sing, Солай емес пе? okay? Көп жағдайда Right? I'm мен not going to біреуді be өз able ойын to convince өзгертуге somebody көндіре to change their алмаймын. mind Бәрі most of жақсы. the time. Бірақ мен Right? мәселенің But I түбіне want to жеткім get to the келеді. Мен bottom of мұның it. себебін I want to түсінгім келеді. understand Бәрі жақсы. why. Қазір жоқ дейтіндер Alright? бар. Оның түбіне Now, those are жетіңіз. people who Оған say оны no. анықтауға Get to көмектесіңіз. the bottom Сонда of ол it. ақымақ жауап Help ойлап табуы understand. мүмкін. And he might come up with a Кешіріңіз, мен stupid әйеліммен answer. сөйлестім. Sorry, I Бірақ ол spoke жоқ to my деп. wife, Менің she не said no. айтарымды білесің бе? You know what I Мен would say? сенің Can әйеліңмен I сөйлесе speak to аламын your ба? wife? Жарайды. Тағы да Right? міндеттеме Again, no жоқ. Мен obligation. сіздің I шешіміңізді will respect your құрметтеймін. decision. Бірақ мен But I сіздің бұл want керемет to truly мүмкіндіктен неге бас understand тартқаныңызды why you would шынымен say no түсінгім to this келеді. great Бірақ opportunity. мұны абыроймен Right? But айт. say it with Жарайды. posture. Мұны дүрбелең Right? дауыспен Don't say it айтпаңыз. in a Ең panicky, бастысы, freaked out сен мұны voice. абыроймен As айтасың. long as say Мен with мұны мен білетін posture. көптеген I said адамдарға this to a lot of айттым. people. Олар And they said, жарайды. okay, partner, Серіктес, неге үйге why don't you кел? come home Әйеліммен and meet my кездеспейсің. wife? Ал сен And I екеуміз have көптеген been жұптарды many төңкеріп тастадық. couples around. Өйткені есіңізде болсын. Right? Because Сіз презентация remember, кезінде you оларға try your біз best to кездескенше tell them ешкіммен during the сөйлеспеңіз деп presentation. айтуға Don't бар talk күшіңізді to anyone саласыз. until Бірақ we бүгін meet. әлем But today өзгерді. the world has Starbucks'тан changed. шыққаннан кейін While he's ол Google'да walking out of нетті Starbucks, іздеп he's жүр. already Бәрі жақсы. Googling QNET. Ал егер сіз Alright? Google'да And if you Google нетті QNET, іздесеңіз, depending on қай which елде country екеніңізге, you are, біздің where жауларымыз we көп, have bigger немесе enemies or реттелмейтініне байланысты non-regulation, әрқашан there'll жақсы be good және and жаман bad news жаңалықтар болады. always. Бәрі жақсы. Alright? Every Microsoft, company in the Apple world, whether немесе it's Alright Microsoft, болсын. Apple, Әлемдегі әрбір alright, компания the best әлемдегі airlines ең in the жақсы world. әуе компаниясы Every болып government, табылады. every Әлемдегі president, әрбір every үкіметтің, company in the әрбір world президенттің, has good әрбір and компанияның bad Google'да information дүниежүзілік on желіде Google, жақсы the және World жаман Wide Web, ақпараты бар. where there's Онда сөз freedom of бостандығы speech. жақсы және Alright? сіз And тоқтай you can't алмайсыз. stop Жоқ деп your айтпаған. prospect Бірақ өз who didn't say зерттеулерін no, жүргізу yes, үшін who said, мен "I бұл think туралы about it," ойланамын to деген do әлеуетті his or тұтынушыңыз. her own Енді research. сіз олардың Now, өз you don't зерттеулерін want them жүргізіп, to do қандай да their бір research, қорытындыға келгенін come to a қаламайсыз conclusion, және оларға and not келіп, have кінап туралы an ability for you фактілерді, to come шындықты in айтуға to give them the мүмкіндігіңіз болмады. facts, the truth Бәрі about жақсы. QNET. Алдымен Alright? 24 So сағат, firstly, 48 минут. 24-48 Жарайды. hours. Қоңырау шалыңыз. Alright? Енді Call. олардың Now, қарсылықтары if болса, they have қарсылықтарын objections, білдірсе, if сіздің they are мақсатыңыз expressing кездесу, the солай емес objections, пе? your Ол goal is жерде to meet, Starbucks немесе right? масштабтау Starbucks, немесе the same басқа place, нәрсе бар. or Zoom, Олардың or телефон something. арқылы немесе Don't allow WhatsApp them арқылы to blow сізді you off on елемеуіне your жол call бермеңіз. or on WhatsApp, Келіңіздер. guys. Біз Come халықаралық on. бизнесмендер We are мен іскер international, әйелдерміз. global Бізде де мақтанатын нәрсе бар. businessmen and Егер сіз businesswomen. жоқ деп We айтқыңыз also келсе, got our келіңіз pride. және бұл туралы If менің you want бетіме to say айтыңыз. no, come and Түсіндің tell бе? to my Мұны face. Zoom You қолданбасында understand? жасайық. Let's
do it Мен on түсінгім Zoom. I келеді. want to Өйткені understand. олардың Because дене by тілін reading their body олардың language, қайда so бара you know where жатқанын they're түсінуге coming from. көмектеседі. Бәрі All жақсы. right? Бірақ But әрқашан always, олар не айтса да whatever олардан they бас say, тартпаңыз. Ақымақ don't деп shut айтпа. them out. Әрине, Don't say, бізде "You're бәрі stupid." заңды. Олай Of сөйлеме. course we are legal. Өйткені сен Don't өзің say білетін that. байланысты үзіп Because жатырсың. you are Өйткені breaking сен және that- әлеуетті that клиенттер tie, презентацияны you know? бастағанда, Because when енді you and the оны соңына prospect дейін started жеткізсең, the байланыс бар. presentation, Егер now сіз follow through, there is агрессивті a болсаңыз, connection. сіз оларды If you қорғайсыз, become оларға aggressive, шабуыл you жасайсыз. insult them, Клиентті you қаншалықты attack мақтап them. да, No matter қандай how мақтанышқа ие proud болсаңыз you да, are of датошли, QNET, no виджеті matter деген what pride you сүйіспеншілігіңіз, have, your жапада love деген for Datoshri сүйіспеншілігіңіз, Vijay is for және оларға жоқ Japa, деп айтуға and рұқсат let them етіңіз. say, no, I Менің think you ойымша, are сіз illegal, I заңсызсыз. think you are Менің scam. ойымша, сен Let them алаяқсың. say Олар қалағанын whatever they айтсын. want. Маған шабуыл жасама. Don't Өйткені attack. сіз шабуыл Because when жасаған you кезде attack, олардың you are сенім жүйесін affirming their belief растайсыз. system. Жарайды. Менің үшін Alright? әрпімді Remember есте my сақта. 3 Fs. Сеземін.
сездім, таптым. Менің әлеуетті клиентім презентациядан кейін не айтса да, кез келген қарсылыққа менің жауабым өте қарапайым. Мен сенің сезіміңді түсінемін. Шиеленіс басылады. Бәрі жақсы. Мен презентацияны бірінші рет көріп, Google-ге кіргенімде, мен де солай сезіндім. Ешқандай агрессия, интрузивтілік жоқ. Мен оларды құшақтап, йода стилінде сөйлеп саламын. Түсіндің бе? Бәрі жақсы. Жарайды. Содан кейін, бірақ сіз менің түсінгенімді білесіз, және сіз шиеленісті азайтқаныңызды көресіз. Ол қабырғаны төмен түсірді. Өйткені сіз агрессивті емессіз. Содан кейін оның қарсылығына жауап бермей, жауап беруге тырысуға болады. Оған жүгіну, бірақ сіз бастан өткерген және үйренген нәрселерді есте сақтау, және бұл оның санасындағы мүмкіндікті қайта ашуға қабілетті. Енді әңгіме тұжырымдамасын қолдана отырып, мұны кішкене сыныппен жасаңыз. Өзіңізді тапқандай сезінбеңіз. Сәлем, сіздің компанияң заңсыз. Мен сенің сезіміңді түсінемін. Мен дәл осылай сезіндім. Мен осылай үйрендім. Сен түсінесің бе? Келесі жолы менде ақша болмайды. Мен сенің сезіміңді түсінемін. Мен дәл осылай сезіндім. Мен осылай үйрендім. Бұл сценарий емес. Бәрі жақсы, балалар. Бұл әңгімеде болуы керек. Өйткені адамның қарсылығы болған кезде, бұл қарсылық оның шешімінің негізі болып табылатынын көресіз. Қарсылық оның шешімінің негізі болып табылады. Ал егер оның қарсылығы болса, онда шешім жоқ. Жарайды. Сіз бұл қарсылықтың түбіне жетіп, оның шешімі жоқ дегеннен иә деп өзгертуге тырысқыңыз келеді. Және мұны агрессиямен жасауға болмайды. Мұны олардың қателігін дәлелдеу арқылы жасауға болмайды. Бірақ оның орнына сіз көбірек ақпарат беруге, сезінуге, табуға тырысасыз. Бәрі жақсы. Сіз олардың ақыл, ойын ашу үшін көбірек ақпарат беруге тырысасыз. Бәрі жақсы, және бүгінгі әрбір қарсылықтың өз жауабы бар. Бәрі жақсы, түсіндің бе? Және бүгін таңғаларлықтай. Ақшаның жетіспеушілігі енді қарсылық емес, солай емес пе? Өйткені кез келген адам, егер ол бизнеске сенсе, нет әлеуетіне сенеді. Содан кейін сіз оған болжам бойынша табыс әлеуетін түсіндірсеңіз, ол иә деп жауап береді. Заңды және заңсыз әрекеттер бүгінде кез келген бизнесте жиі кездеседі. Бәрі жақсы. Бізге деген сенімділікті арттыру үшін жай ғана фактілерді, ақпаратты ұсыну керек. Кикауа, мен сити, сейф, балалар. Біз 20-шы жылдан бері өнімдердің кең ассортиментін шығарып келе жатқанымызды түсінесіздер. Бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Ал балалар, сіз әрқашан өз қалпыңызды сақтауыңыз өте маңызды. Жарайды. Және ол адамның кетуіне жол бермеңіз. Тіпті ол жоқ десе де, бәрі жақсы, сөзсіз, жауап жоқ. Сіз оның қабылдауын реттемейінше, бұл әлеуетті клиенттің кетуіне жол бермеңіз. Мен сіздің шешіміңізді құрметтеймін, бірақ мұны сізге тағы бір рет растауға рұқсат етіңіз. Бұл заңды ма, жоқ па? Біз қандаймыз? Міне, біз кімбіз? Бұл барлық ақпарат. Өйткені мен бұл жігіттің жеткілікті ақпаратқа ие болғанын қалаймын. Сондықтан ертең біреу QNET туралы айтатын болса, ол оған теріс әсер етпей. Сонда сіз әлеуетті тұтынушыға деген көзқарасыңызды өзгерте аласыз. Өйткені жоқ деп жауап берген әрбір әлеуетті тұтынушы қайта оралып, е деп жауап беруі мүмкін екенін есте сақтаңыз. Ал жоқ деп жауап берген әрбір әлеуетті тұтынушы сіз білетін келесі әлеуетті клиентпен сөйлесе алады. Бәрі жақсы. Сондықтан сіз жағдайды өзгерткіңіз келеді. Олардың ойларын өзгерткіңіз келеді. Сіз олардың шындықты бұрмаланған қабылдауын түзеткіңіз келеді. Жарайды. Егер сіз мұны 24-8 сағат ішінде жасасаңыз, бұл өте маңызды болады. Олардың мәселелерін эмоциялармен емес, ақпаратпен шешіңіз. Өзіңізді тапқандай сезініңіз. Қабырғаны бұзыңыз, шиеленісті жеңілдетіңіз. Сонда сіз олардың пікіріне әсер ете аласыз. Бәрі жақсы. Эмоциясыз бет немесе экранда қайта кездесуге тырысыңыз. Біреуге хабарласуға тырысыңыз. Олардың QNET туралы теріс түсініктермен кетуіне жол бермеңіз. Оларды тек тізіміңізде сақтаңыз. Оларды назардан тыс қалдырмаңыз. Ешқашан әлеуетті клиенттерді есептен шығармаңыз. Менің 20-шы жылдан астам мансабымда 3 жыл бұрын, 4 жыл бұрын жоқ деп жауап берген көптеген әлеуетті клиенттерім қайтып оралды. Және бүгінде менің ұйымымда белсенді құрылысшылар болып табылады. Сіз барлық серіктестерден сұрай аласыз. Ол біздің де басымыздан өтті. Көпірлерді ешқашан көртемеңіз. Арқанды мықтап ұста, солай ма? Ол жұмысынан айырылады ғой. Солай емес пе? Жақсы жұмыс үйге. Жақсы жұмыс үйге келгенде олар өздерінің аянышты өмірлеріне қайталады. Жақында пандемия басталады, депрессия басталады, рецессия басталады, және олар осылай жалғасады. Бәрі жақсы. Олар қайтып келеді. Енді менің ережем мынада.
Now my rule, even if the prospect says no, мен бұл адамға right, өнімді I сатып will алмай not ақша allow that бермеймін. person to walk away without buying a product, whether it's an RFC product, whether it's a qualifying product, and I want to keep them in the loop, but I don't want to overburden them. Тек есімдер тізіміне бас изеңіз. Сіздің атыңыздың болмауы қаншалықты маңызды екенін білесіз. Бірақ балалар, бұл дата шрифт бет жаймаған үйреткен алтын ереже. Өзіңізді әлеуетті клиентке байланыстырмаңыз. Егер ол жоқ десе, онда ол жоқ деп жауап береді. Ары қарай жүр. Бәрі жақсы. Бұл өмір. Біреу келсе, ал біреу келіспейді. Сонымен не болды? Біреу бір жерде күтіп тұр. Және сіз оны сендіруге неғұрлым көп уақыт жұмсасаңыз. Соғұрлым сіз оған аптасай тетікендік аңдушы сияқты жиі қоңырау шаласыз. Неге? Осы айда тағы 15 адаммен сөйлесуіңіз керек. Жарайды. Сенде тағы 20 адам бар. Жаңа базарлар ашу керек. Сенде ішкі кірістер қызметінің белсенді қызметкерлері бар. Олар сенің уақытыңды әлеуетті клиенттен артық бағалайды. Бұл жақсы, керемет, фантастикалық нұсқа болды деп ойлаудың тұзағына ешқашан түспеңіз. Бұлай болмай, балалар, мен саған талай рет айтқанымдай, бәрі жақсы, теріс ештеңе күтпеңіз, немесе нәтиже күтпеңіз. Өйткені ең керемет патшалар мен патшайымдардың кейбірін ешкім болжаған жоқ. Ал желі қолданушысының профиліне өте жақсы сәйкес келетін кейбір адамдар ешқашан өнер көрсетпейді. Перспектива бұл перспектива. Солай емес пе? Желілік маркетинг бұл тең мүмкіндіктерге ие еркін кәсіпкерлік. Бәрі жақсы. Сіз жүйені ұстанатын кез келген адамды тарта аласыз. Бәрі жақсы. Бірақ соңына дейін ұстану өте маңызды екенін есте сақтаңыз. Бәрі жақсы және оларға жеткілікті ақпарат беру сіздің міндетіңіз. Бәрі жақсы. Олардан қабырғаны бұзуды сұраңыз. Сонда сіз араласып, олардың ойын өзгерте аласыз. Егер бұл мүмкін болса, дұрыс болыңыз. Егер олар әлі де жоқ деп, табанды түрде жауап берсе, маған бәрібір. Маған бұл ұнайды. Сонда бәрі жақсы. Иә, бұл тамаша. Жоқ. Әрі қарай, әрі қарай, әрі қарай, әрі қарай. Желілік маркетингке қош келдіңіз. Бір жақсысы, сіздің табысыңыз, сіз тіркелген адамдар санымен өлшенбейді. Бірақ сіздің QNET желісіндегі шынайы табысыңыз, сіз кездескен сәтсіздіктер саны. Өйткені әрбір сәтсіздік сізді түпкі мақсатыңызға, яғни максималды нәтижеге жақындатады. Маған сеніңіз, жігіттердің ең маңызды нәрсені істеп жатқаны дұрыс. Мұны дұрыс істе. Бұл жетінші негізгі құрылыс материалы. Бұл ең төмен бағаланған блок, бірақ ең маңыздысы. Бұл стратегияны әзірлеу және жоғары басшылармен кеңесу. Балалар, мен мұны жеткілікті түрде баса алмаймын. Мен жетінші негізгі құрылыс блогын түсіндіріп, сипаттағанымды мұқият тыңдаңыздар. Балалар, бәрі жақсы. Стратегияны әзірлеу және жоғары деңгейдегі кеңес беру. Бұл алтын ереже. Желілік маркетингте сіз басқа біреудің ұсынысы бойынша келесіз. Енді бұл адамға басқа біреу. Басқа біреу, басқа біреу, және басқа біреу сілтеме жасайды. Енді ағашта сенің бойыңдағы барлық адамдар сенің позицияңнан жақсы, сенің бойыңдағы барлық адамдар сенің бағыныштыларың деп аталады. Жарайды. Сондықтан сізде тікелей ұсыныс желісі бар, сіздің жұмыс желіңіз бар, сіздің тәлімгерлік желіңіз бар, сіздің табынушылық сызығыңыз бар, сізде негізгі сызық болып табылатын керемет сызығыңыз бар. Және содан кейін сізде ең үлкен өсу сызықтары болып табылатын құрылтайшылар бар. Бірақ олар қанша уақытқа созылса да, нөлден максимумға дейінгі бүтін сапарыңызда түпкілікті нәтиже болып табылады. Жарайды. Сондықтан сізде сіздің жұмыс желіңіз деп аталатын біреу бар, және бұл жұмыс желісі сіздің өмірлік арқауыңыз болып табылады. Жарайды. Бұл адам сенің қолыңнан ұстап, бүкіл сапарыңда еріп жүретін адам. Жарайды. Сіздің соңғы баратын жеріңіз қай жерде болса да, сіз бұл қатынастың маңыздылығын түсінуіңіз керек. Желілік маркетингтегі ең маңызды қарым-қатынастардың бірі және жоғары деңгейлі компаниямен стратегия құру және кеңес беру. Бұл дәйекті тәсіл. Мәселе мынада. Жарайды. Мен жоғары лауазымды даташылық виджаймен сөйлеспей, ақ дәректерге бармаймын. Мен көлік сатып алмаймын. Бұл дәректерді қарау дұрыс емес. Бірақ мен көлік сатып алмаймын. Мен ақша салмаймын. Бәрі жақсы. Мен мүлдем ештеңе істемеймін. Мен ешбір елге саяхаттамаймын. Және жұмыс іздеуші даташылық виджаймен кеңеспей, ақ желілік маркетингпен айналыспаймын. Енді бұл сізге де қатысты және мен оны дұрыс түсінбеуіңізді қаламаймын. Бұл культ емес. Мұның қарапайым логикасы бар. Енді бір қаладан екінші қалаға, Куала-Лумпурдан Сингапурға саяхаттағыңыз келетінін елестетіп көріңіз. Жарайды. Сан-Францискодан Вашингтонға. Жарайды.
Қайда барғың келсе де, Шанхайдан wherever you want to travel, Сиднейден from Мельбурнға Shanghai барғың to келеді. Beijing, Және барғың alright, бәрі Sydney to жақсы. Melbourne, and Және you want сен to ол drive, жерде ешқашан alright, болған and you have емессің. never Біз бұл been on that жолмен бұрын да road жүргенбіз. before, Бірақ but you want to сол go to that жерге жеткің destination. келеді. Who Кіммен should you кеңесу check керек? with? Сіз You will телефон pick up the тұтқасын phone and көтеріп, call somebody сізден бұрын who has осы been on жолда the journey бір before немесе you, бірнеше one рет time or жүріп өткен multiple адамға times. қоңырау And the шаласыз. same Және principle тәжірибесі мен applies. тәжірибесі Your мың working жоғары upline лауазымды has қызметкерлер more сияқты experience, принципті more қолданасыз. knowledge, and Және is олар further down қазіргіден on де that жоғары road to нәтижеге max out жету жолында. than you are right Сондықтан now. олардың неден Therefore, аулақ болу their және не experience күту of what to керектігі avoid, туралы what to тәжірибесі мен expect, білімі alright, өте is құнды. Ал сен олармен unbelievably ақылдасуың valuable. керек. Alright, Түптеп and you келгенде need to сенімен, basically қол counsel with астындағыларыңмен them. және Because басшыларыңмен бұл ultimately, қарым-қатынас this өмір бойғы relationship with қарым-қатынас you, болып your табылады. downlines, Мен your және менің uplines, дүние жүзіндегі it's a бағыныштыларым, relationship бұл for менің life. дүние жүзіндегі Me and my бағыныштылармен downlines қарым-қатынасым. all over the Бәрі world. жақсы. My Датошри relationship with Виджай my және uplines. жапондық Бисмарк. Alright, Біз Datoshri отбасымыз. Vijay and Жарайды. Japanas Осындай Bismarck. кішкентай We are әзіл бар. family. Бәріміз телефон Alright, арқылы there's a сені little сүйемін деп joke айтамыз. that we Жарайды. all Мен say I сені love барлық you on жағынан the жақсы call. көремін. Alright, Бауырым, everything I әңгімені love you аяқта. bro. Мен Finish сені the call жақсы I love көремін, you bro. бауырым. And Мен once I бүгін was мен standing сені next to жақсы somebody көремін, said I бауырым. love you bro. That Қасында person тұрып. looked at me Бұл and went адам like, маған қарап, сен түсінесің. You understand? Өйткені сен бірге көп Because уақыт өткізесің. you spend so much Сіздің time ортақ together. You got мақсатыңыз a бар. common Сіздің goal. арманыңыз бар. You got a Бәрі жақсы. dream. Сіз қиындықтарды Alright, you бірге go through жеңесіз. Сіз challenges together. қиындықтарды You бірге жеңесіз. overcome Бұл challenges қарым-қатынас together. керемет. That Бірақ relationship стратегия is құру және beautiful. жоғары But басшылықпен strategize кеңесу and сіздің counsel бизнесіңіздің with өсуі үшін upline is маңызды. Жоғары fundamental for your басшылықпен business growth. сөйлеспей ақ Don't жаңа open up нарық a new ашпаңыз. market without Жарайды. talking to your Жоғары upline. басшылықпен Alright, сөйлеспей don't handle a ақ дағдарыс нарығына crisis market шықпаңыз. without Жарайды. talking to your upline. Жоғары басшылықпен Alright, don't сөйлеспей start a ақ new жаңа tracking бақылау center орталығын without ашпаңыз. Ағаларыңды, talking to your әпкеңді, upline. Alright, ағаңды, where to апаңды place қайда who, орналастыру brother, керек? sister, Жоғары uncle, тұрған auntie, басшылықпен, counsel жоғары with your тұрған upline, басшылықпен counsel кеңесу with your керек. Сізде upline. жаман You have күн a болды. bad day, Жоғары тұрған counsel with your басшылықпен upline. But кеңесіңіз. remember the Бірақ golden алтын rule. ережені есте Negative сақтаңыз. up, Теріс жоғары, positive оң down. төмен. So no matter Сондықтан how сіздің bad күніңіз your day қаншалықты is, жаман болса да, please don't өз go and vomit жағымсыздығыңызды out your төменгі ағымдағыларға negativity to көрсетпеңіз. your Сізге оны downlines. тек жоғары You're only ағымдағыларға allowed to шығаруға рұқсат vomit етілген. to your Ал біз uplines. жоғары And тұрған we as адамдар оны uplines have to қабылдауға embrace тиіспіз. it, Балалар, guys. бәрі Alright, жақсы, negative негатив, up, жоғары, positive down. And the төмен. purpose Ал of стратегияны strategizing әзірлеумен and жоғары counseling басшыларға with your кеңес upline берудің is мақсаты, their олардың experience, тәжірибесі, their олардың жоғары connection back to деңгеймен the V, байланысы. the grand Қазір не upline. болып жатқанын Alright, түсіну to үшін бәрі understand what's жақсы. happening. Now the Жоғары деңгей V, 20 as your grand жыл upline ішінде has built 20 a global миллионнан астам organization with қызметкері over 20 бар million жаһандық ұйым people. құрды. Over Бұл 20 тәжірибе years, V-Partners, that experience in the V-Partners, the әсіресе AVPs біздің and ұлы негізін V-Councils, and қалаушыларымыз especially the Датошри great ones, our Виджай founders, Ишумен және Datoshri жапондық Vijay and Japanas Бисмаркпен Bismarck, керемет is жігіттер. simply Сондықтан стратегияны unbelievable, guys. әзірлеп, So жұмысшыларыңызбен strategize кеңесіңіз. and counsel Мүмкін сіз қазір with бұл бейнені your көріп отырған working боларсыз. upline. Және бастық, Now, менде you may өсу be сызығы watching this жоқ. video and say, oh, Chief, I Іздеуді don't have an жалғастырыңыз. upline. Keep Жоғары looking. және жоғары Go көтеріңіз up деп higher and айтатын higher and шығарсыз. higher. Сізге You бағыт, will find бағдар an береді. upline Қол who's going to ұстасады. guide you, Қолдау hold көрсетеді. your hand, Сонымен stand қатар by сізді you, but тәуелсіз also етеді. make you Күш-қуат independent, береді. empower you, Бағыттырады. train you, Нөлден build you into максимумға a дейін warrior жетуге to көмектесетін complete жауынгер your ететін journey from тәлімгер zero табасыз. to max Міне, out. осы Now, this жетінші basic негізгі building block элемент number бұл 7 біздің is a бизнесіміздің өсу fundamental сипатын understanding түбегейлі түсіну. of the nature of growth in Бұл our білімді, business. The жауапкершілікті transfer of және knowledge, есеп беруді the жоғарыдан responsibility төменге and қарай беру. accountability of an upline Жақсы, towards a төменгі downline. деңгейдің жоғары Alright, the деңгейге respect and үнемі стратегия edification a жасап, downline олармен gives an кеңесу upline by арқылы constantly көрсететін құрметі мен strategizing and тәрбиесі. counseling with Жарайды. them. Білімнің The берілуі transfer of жол бойы knowledge, жүреді. all the way, the wisdom Жапаның from даналығы Datoshri and ақыр Japa соңында ultimately ағаштан travels through қай the жерде tree болсаңыз да and reaches сізге you жетеді. wherever you Және are. бұл үшін And бұл it шынайы requires қажет. you to have an Бұл empty сізге cup. үнемі It жүгінетін requires you to have кеңестерге that humility, шүпейілділікпен all қарауды right, талап to етеді. counsel with your Желілік upline маркетингте constantly. бір ереже There is a rule in бар. network Ақылды болуға marketing. тырыспаңыз. Don't try to be Интеллект smart. бұл жоғары деңгейге Intelligence is жетудің not a міндетті шарты емес. requirement to max Өзіңді out. кішірейту, The тостағаныңды ability for you to босату, humble yourself, басшыларыңмен empty үнемі your cup, ақылдасып отыру counsel қабілетін constantly with your биікке жету upline, үшін that is жеткілікті. more than Бәрі enough жақсы. to take you to Тек max
сенің бастықтарың, сенің өмір жолың, қарым-қатынасың, шекараны бұзу, ашық қарым-қатынасың, қабілетің екенін ұмытпа. Сіз үшін жоғары басшылықтың алдында өз пікіріңізді білдіру өте маңызды. Және сіз өзіңіздің жоғары деңгейдегі жұмысыңыздан неғұрлым ұзақ уақыт аулақ болсаңыз, соғұрлым аз стратегия жасайсыз және жоғары деңгейдегі жұмысыңызбен кеңесесіз, мен сізге адасатыныңызға кепілдік беремін. Бұл жетістік сізге жете алмайды. Мен мұны 20-шы жылдан астам уақыт бойы өз көзіммен көрдім. Балалар, жарайды.
стратегия жасаңыз және жоғары басшылығыңызбен үнемі және дәйекті түрде кеңесіңіз және алтын ережені есте сақтаңыз. Теріс, жоғары, оң, төмен, 7-ші блок. Мұны жадқа есте сақта. Мұны есте сақтаңыз. Әрқашан стратегияны әзірлеуді және ұсыныстарды орындауды есте сақтаңыз. 8-ші негізгі құрылыс блогының көшірмесін жасаңыз. Бұл желілік маркетингтің негізгі қағидасы. Көшірме, желілік маркетингте жіберетін ең үлкен қателік барлық білімді, барлық тәжірибені жинау, барлығын осында жинақтау, және жұту. Бұл желілік маркетинг принциптеріне мүлдем қайшы келеді. Желілік маркетинг сізден бөлісуді, таратуды және қайталауды талап етеді. Сондықтан бұл 8 негізгі құрылыс блоктарының бағдарламасы желілік маркетингте сізге қажет болады. Ең маңызды бағдарлама болып табылады. Өйткені бұл сіздің бизнесіңіздің келесі деңгейіне өтудің ең оңай бағдарламасы. Келесі деңгей 8 негізгі құрылыс блоктарының бас бағдарламасы. Егер сіз бұл бейнені көруді аяқтасаңыз, оны көргеннен кейін бірден-біреумен бөлісе алуыңызды сұраймын. Бұл қысқа, сүйкімді және оны қайталау оңай. Енді айтыңызшы, қайталау принципі қандай? Желілік маркетинг сізден барлық біліміңізді, барлық тәжірибеңізді қайталануды талап етеді. Осылайша сіз не істеу керектігін және не істемеу керектігін дағдарыстармен, компания деңгейіндегі мәселелермен, елмен, заңнамамен және қалай күресуге болатынын білесіз. Жарайды. Оны бірден келесі жолыңызбен бөлісіңіз. Бұл қайталану тұжырымдамасының бір бөлігі ретінде не істеу керек? Қоңыраулар бойынша көшбасшы кім екенін анықтау. 4, 8, 1216 болуы мүмкін өтмейді. Маған қоңырау шалу бойынша 100 көшбасшы бар екенін айтпаңыз. Мен сіздің өтірік айтып жатқаныңызды білемін. Жақсы, өйткені мен байыпты қоңырау жетекшілері туралы айтып отырмын. Мен Дато, Шри Виджай мен Жапаның негізгі жетекшілері болып табылатын сапа бойынша серіктестеріміз туралы айтып отырмын. Енді сіз өзіңіздің негізгі көшбасшылығыңызды анықтағаннан кейін, жақсы, оларды сіздің клоныңызға айналдырыңыз. Одан жақсысы, сіз білетін барлық нәрсе, әр тәжірибе, оларға беріледі. Енді сіз өзіңіздің негізгі нұсқаулығыңызға кіргеннен кейін, бәрі жақсы, олар дәл сол нәрсені қайталап, келесі деңгейге және келесі деңгейге өту керек. Енді сіз біліміңізді, тәжірибеңізді жеткізген кезде, бұл жерде және сол жерде қандай да бір ағып кетулер болатыны сөзсіз. Және бұдан қалай жол бермейсіз. Сіздің ұйымыңызда қайталанудың тамаша, бірақ одан да маңыздысы тиімдірек болатынына қалай сенімді бола аласыз. Және дәл осы жерде жүйе сіздің іс-шараларыңызда пайдаланылады. Сіздің жеке жүйелеріңіз, жеке көшбасшылық лагерлеріңіз. Мұның бәрі қайталанып мүмкіндігінің арқасында жақсы майланған машина сияқты жұмыс істейді. Балалар, мен дубляждың мақсатын баса айта алмаймын. Сондықтан мен кез келген басқа кәсіпкерлік тұжырымдамамен салыстырғанда желілік маркетингті жақсы көремін. Өйткені бұл сіздің бағыныштыларыңыз сізден жақсырақ болуын қалайтын жалғыз кәсіпкерлік тұжырымдамасы. Бұл кәсіпкерліктің жалғыз тұжырымдамасы, онда сіз өзіңіздің барлық біліміңізді құпиялап жасырмай бересіз. Өйткені дәстүрлі жұмысқа қабылдау бизнесінде сіздің бастықтарыңыз сіздің олардан асып кетуіңізді қаламайды. Сіздің бастықтарыңыз сізден жақсы болғаныңызды қаламайды. Бірақ желілік маркетингте балалар бәрі жақсы. Мен сіздердің барлығыңыздың олардан жақсы болғаныңызды қалаймын. Сондай жақсы және ең бастысы жақсы болыңыз. Менің қарамағымдағылар сияқты. Өйткені бұл қаржылық еркіндікке жету жалғыз сенімді жолы. Бұл сізге тиесілі аралда жағажайда отырып манго шырының үшудің жалғыз жолы. Желілік маркетинг ережелері өте қарапайым, соншалықты күрделі ештеңе жасамаңыз. Бір жақсысы, мұны қайталау мүмкін емес. Желілік маркетинг жеке тұлғаға қатысты емес. Бұл кез келген жерде, кез келген уақытта көшіруге және қолдануға болатын жүйе туралы. Бұл желілік маркетингтің философиясы. Енді балалар, арманнан бастап, осы 8 негізгі құрылыс блоктарын қарастырайық. Жарайды. Бұл жерде от жағатын ең күшті іргелі тірек. Бірақ одан да маңыздысы, сіз күресуге дайын арманыңызды табуыңыз керек. Сіз қандай жағдай болмасын,
that you're willing to fight for, you're willing to die for, a dream that keeps you going no matter what. Commitment. Right? Commitment to the business by time and hours and effort. Right? Commitment to your personal growth, commitment to the system, commitment to your uplines, the we, your system, your organization, and ultimately to Dato Sri Vijay. Right? But this is a business, and it requires commitment from you. That this cannot be a hobby, this cannot be a part-time thing. Right? No matter how much time you spend on this business, your commitment here must be always full-time. The list. Бұл желілік маркетингтің негіздері, армандар тізімі және есімдер тізімі. Сондай-ақ мен атап өткім келетін есімдер тізімі кем дегенде 150 есім ай сайын 15-ке көбейеді және келісілмейді. Бұл тізім максималды нәтижеге жетуге көмектесетін нәрсе. Абдырап қалмаңыз. Сіз кездейсоқ максималды нәтижеге қол жеткізе алмайсыз. Сіз өзіңіздің презентацияңызға қажет нәрсені жасау және тізімдегі барлық адамдарды тіркеу арқылы максималды нәтижеге қол жеткізесіз. Және сіз өзіңіздің патшаларыңызды, патшайымдарыңызды, сол және оң жақтарыңыздан таба аласыз. Бұл сізді автоматты түрде максималды нәтижеге жеткізеді. Келесі деңгейге өтіп, шақырушылар мен іздеушілердің максималды санына тезірек жетіңіз. Бұл шақыру өнері. Мен өз ісімді аштым. Мен бірнеше стратегиялық серіктестер іздеймін. Мен Гонконгтағы фантастикалық электрондық коммерция компаниясымен серіктестік құрдым. Және әлі де қосылуға болатын бірнеше жұмыс орындары бар. Кездесіп, кофе іше аламыз ба? Шақырудың мақсаты қарама-қарсы адамды отырғызу екенін ұмытпаңыз. Сенің алдында сол адамды қазір осында тұрған жүргізушіге, бауырына, қарындасыңа, ең жақын досыңа шақыр. Аузыңды жақ, дәл қазір айтпа. Мен сенімен сөйлесуге, олар келеді. Бәрі жақсы. Шексіз саяхатқа шығыңыз және қырағылығыңызды жоғалтпаңыз. Өйткені сіздің тізіміңізге қосатын әрбір әлеуетті үміткер Никстің Арун, Адли, Сети, Дейв Вадвани, Дейв Джоэл болуы мүмкін. Бәрі жақсы. Бұл адамдардың кез келгені болуы мүмкін. Балалар, бәрі жақсы. Ақпаратты іздеу желілік технологияның негізгі қасиеті болғандықтан біз көрген әрбір адамда мен нағыз патшаны көремін. Мен кездестірген әрбір адамда мен әлеуетті патшайымды көремін. Жарайды. Сондықтан есімдеріңіздің тізімі ай сайын 15 есімге арту керек екенін есте сақтаңыз. Содан кейін бізді осында таныстырыңыз. Балалар, жарайды. Бұл серпімділіктен асып кетпеңіз. Этикалық кодексті бұзбаңыз. Өтірік айтпа, өтірік айтудың қажеті жоқ. Бәрі жақсы. Шындық сені босатады. Шындықтың адамдарға жазылуға күші жетеді. Бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Бұл саладағы ең керемет желілік маркетингтік компания. Бәрі жақсы. Компанияның атауы өнімін, өте мақұл жоспарын және осы бірбелеңді тудыруға көмектесетін болжамдарды есте сақтаңыз. Оларды бір-бірлеп жазып алыңыз. Әрі қарай жүрмеңіз. Бәрі жақсы. Үлкен презентациялар, белгілі бір нарықтарда және белгілі бір топтарда жұмыс істейді. Үй жиналыстар жақсы. Менің сүйікті істерімнің бірі адамдарды үйге шақыру. Бірақ әлі де кәсіби этикетке сақтау. Тақтаны, экранды, проекторды өзіңізбен бірге алып келіңіз. Дұрыс киініңіз. Ауыр тағамдарды бермеңіз. Әйтпесе олар бизнеске емес, тамаққа келеді. Zoom, Skype, OK, FaceTime. Кез келген қолжетімді платформа, Microsoft, Teams сияқты технологияларды пайдаланыңыз. Өйткені әлем өзгеруде және адамдар бірімен бейне арқылы сөйлесудің осы философиясын қабылдайды. Және мен бейнеде жасаған презентациялар менің ойымша жігіттердің жеке орындауынан да тиімдірек болды. Сондықтан технологияны меңгеріп, оны соңына дейін орындаңыз. Клуб допты соққан сәтте гольфті есте сақтаңыз. Бұл презентацияның мәні. Бірақ егер сіз доптың алысқа ұшып кетуін қаласаңыз, оны соңына дейін жеткізуіңіз керек. Балалар сайып келгенде бұл 2448 сағатты алады. Бұл шынымен де өте маңызды. Жарайды. Өзіңізді тапқандай сезініңіз. Оған эмоцияларыңызбен қарамаңыз. Оған фактілермен, шындықпен жүгініңіз. Сайып келгенде сіз оларды қабылдамау қабырғасын бұзуға мәжбүр еткенде сіз кіріп олардың ойын өзгерте аласыз. Мен мұны мыңдаған рет жасадым. Бірақ есіңізде болсын, біреу мұны істей алады, ал біреу жасай алмайды. Ендеше, балалар, біреу бір жерде күтті. Маған бәрібір. Маған бұл ұнайды. Өйткені сізді күтіп тұрған көптеген әлеуетті клиенттеріңіз бар. Бас тартуға берілмеңіз. Бас тартудың сізге әсер етуіне жол бермеңіз. Содан кейін 7-ші блокта стратегия жасаңыз және жоғары басшылығыңызбен кеңесіңіз. Бұл өте маңызды. Сіздің жоғары басшылығыңыз. Бұл сіздің өмір жолыңыз. Егер сіз бір нәрсеге сенімді болмасаңыз,
unsure. Кеңес алыңыз, Counsel, кеңес counsel, алыңыз, counsel, кеңес counsel. алыңыз, Every кеңес move алыңыз. you make, Сіз every жасаған new әрбір market, қадамыңыз, moving to a жаңа new нарыққа market, шығу, starting жаңа a new нарықты market, ашу, placing a қандай жағдай tracking болмасын, center, бақылау whatever it орталығын is. орналастыру, Right? Buying үй a car, сатып buying a алғанда, house, getting үйленгенде, married, балалы болған having кезде, kids, all стратегия of this, жасаңыз және жұмыс strategize етушілеріңізбен and кеңесіңіз. counsel with your Өйткені олар ең Because they болмағанда will at least мүмкін be болар. able to tell you Шешіміңіздің the салдары truth туралы of шындықты what айтып is the беріңіз және consequence оған of your жақсырақ decision дайындалыңыз. and Бәрі prepare you жақсы. better for Мысалы, that. бүгінге Right? дейін Like how until 20 today, жылдан after астам 20 over уақыттан years, кейін every move I мен make, өзімнің I әрбір counsel қадамымды with барлық my уақыттағы ең grand ұлы upline, тәлімгерім Dato Дато Sri Шри Vijay Виджай Ishwar, Ишваранмен the үйлестірдім. greatest Содан upline кейін ever. жігіттермен And қазір then, айтып отырған guys, 8-ші come to блокқа block number жақында 8, which I'm talking about right now. Тен нұсқасын жасаңыз. Duplicate. Бұл сіз The ала алатын greatest ең үлкен compliment you мақтау can сөз get. және мен And I әлі still күнге remember дейін the first day I signed есімде up, мен Dato тіркелген Sri бірінші Vijay күні said, Дато Шри "The day Виджай сіз бетменді you can ұша алатын fly күн Batman 1000 патман жасаған is when you кезде create келетінін 1,000 айтты. Сіз 1000 Batmans. патман жасаған When кезде you create сіз 1,000 желілік Batmans, маркетинг you have индустриясында created тарих history жасайсыз. in the industry of Қайтала, network қайтала, marketing. қайтала, балалар, Duplicate, жарайды. duplicate, guys. Бар біліміңді бер. Alright, give Тағы all your біразын бер. knowledge, Жарайды. give some more. Ол астындағыларың Alright, the неғұрлым better жақсы your болса, downlines become, соғұрлым тезірек the қаржылық faster еркіндікке қол you жеткізесің. achieve Мен сендерді жақсы financial көремін. freedom. Балалар, I love you guys.